Қайырлы таң, қайырлы таң. Таңмен таласа оянған көрермендер. Есенсіздерме көгілдір экранды қосып, жұмысқа асығып жатқан көрермен. Сіздермен бірге хабарнасың тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы басталды. Алдағы 3 сағат бойы сіздермен бірге болатын менің әріптесім Асхат Асқарұлы. Және менің сүйікті сымбатты әнші, актриса, тележүргізуші әріптесім Айнұр Бабаева. Ендіше біз бастадық! Кеттік достар! Құрметті көрермендер, керемет көңіл күйді көтерік деген ойдамыз. Айнұр, кетіп бастық. Жігіттер, рахмет. Алмаз. Қарағандының қыздарына ма сонда бұлай? Иә. Бүгін Қарағандының қыздары ерекше белсенді болатын шығар. Жоқ, неге Қарағандының қыздарына деймін да осындай ән арналады? Мысалы, басқа қаланың тағы да қыздарына ән арналған ба осындай? Бар шығар. Негізі барлық қаланың қыздарына осындай керемет ән арнау керек сияқты менің ойымша. Қалай ойлайсың? Әрине. Тек қана Қарағанды емес. Ал таңмен таласа оянған көрермендер, тағы да саламу алейкум баршаңызға. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Хабар арнасында таңғы хабар бағдарламасы басталды. Ойба, Айнұр бүгін ерекше. Айтадам ба, бүгін тағы да ерекше. Жоқ, бүгін күндегіден де сұлу болып отыр ғой. Айнұр, қараңыздар, құрметті көрермендер. Ерекше. Жоқ па? Жоқ, бәрі орнында, бүгін бәрі орнында тұр. Жоқ, неге деймін, мысалға бір сұрақ бар, Айнұр. Иә. Көкейімде бір сұрақ бар еді. Мазалап жүрмін. Иә. Айнұр, неге осы енді боянып шығасың ғой енді? Иә. Боянбай шығуға бола ма эфирге? Бүгінгі күн сауалы солай ғой дедің. Жоқ, неге боянбай шығуға болмай ма сонда сендерге? Мақұл, таңертең мен мысалға 5:40-та келдім. Мысалы 6:30-ға дейін күтіп отырдым. 1 сағат. Асхат, біз боянбай шықсақ бағдарламаның рейтингісі түсіп кетеді де. Не, жоқ, сенің боянғаныңда тұрғанда. Көрермендеріміздің бәрі қашып кетеді. Сен боянбасаң да әдемісің ғой, Айнұр жанау. Рахмет, рахмет. Қалай әңгіме? Енді боянсақ енді нұр үстіне нұр. Бояну деген ол енді жалпы танымайтындай етіп бояну емес. Әдемі жерлерін, плюстарын подчеркивать дейді ғой жаңдай. Ерекшелеу. Подчеркивать демейсің ғой, сен полный боянасың. Барлық кәдімгі әдемі ғой, ай, неше сағат, 1 сағат боянасың ғой. Бұрында біздің мысалға аналарымыз боянған жоқ қой деймін да, бұлай боянбай ақ сондай бір әдемі болып жүрді ғой. Неге боянды, неге боянған жоқ? Қазіргілердің бәрі осы бояуға мысалы қаншама ақша жұмсайды мысалға. Енді әдемі болған жақсы ғой. Кім үшін әдемі боламыз? Әрине, сіздер үшін, ер адамдар үшін. Яғни талап сондай болып тұр ғой, ер адамдар боянатын қыздарды, ер адам үшін әдемі боласың. Өзіне қаранып, күтініп жүретін қыздарды ұнататын болу керек. Ер адам үшін әдемі боласың ба сонда? Үйленген, тұрмысқа шығып қаласың ба? Елу де елу енді. Сонымен бүгінгі тақырып не қыламыз? Қандай тақырып алып келдің бүгін? Естимін. Бүгінгі тақырып? Иә. Сол қыздарға арнайық. Қыздарға арнаймыз ба? Қыздарға. Жалпы сенің ойыңда қазіргі заманауи қазақ қызы қандай болды? Енді жалпы бұрынғы біздің апаларымыз, әжелеріміз қандай болғанын білеміз, иә, қазақ қызының идеалы. Ал заман талабына сай, әрине, барлық талаптар да кішкене бұрмаланады, өзгереді, адамдар да өзгереді. Сенің ойыңда... Менің ойымда қазақ қызы қандай болу керек? Қазіргі заманауи қазақ қызы қандай болу керек? Менің ойымда қазақ қызы инабатты, ибалы болу керек, сондай бір керемет тәрбие алу керек, қазақи тәрбие алу керек. Негізі боянатын қыздар ұнатпаймын мен. Қойшы. Иә, бір андай жігіттерге ұнау үшін боянады дейсің ғой мысалға. Неге бояна бересіңдер? Қыздар, қазақтың қызы боянбаса да өте әдемі емес. Байына жанал, айналайынал. Енді сонымен сенің идеалың инабатты, тәрбиелі, әдепті және боянбайтын қыз, иә? Иә. Ал біздің көрерменіміздің барлығы сенімен келіседі деп ойламаймын, себебі жігіттер негізі айтасыңдар, иә? Сөзге шеберсіңдер. Ой, боянбау керек, биту керек, табиғи сұлулық болу керек деп. Өздер қашан көрсең, Инстаграмда қызықты парақшада не бір биткен қыздар жүреді ғой. Кеткен? Ойба. Биткен. Солардың суреттерін қарап, лайк басып, өздерің сөйтіп отырасыңдар. Боянған қызды
қоя біш мақылы. Қарай, оң қарайтымыз сөз, оң несін жасырасын, оң қараймыз, не өпті. Сонымен бүгінгі күннің тақырыбы қазақтың қыздары ай дейді. Қазақтың қыздары туралы бүгін әңгіме айтамыз. Ойыңызда жүрген әңгіме болса, қандай да бір қызықты ақпарат болса, бүгін бөлісіңіздер құрметті көрермендер. Алдағы 3 сағатта сіздерге керемет көңіл күй сыйлауға дайынбыз, құрметті көрермен. Тек бізбен бірге болыңыздар. Тек қана хабар арнасының тікелей эфирінде ғана емес, дәл қазір әлеуметтік желіде Instagram парақшамыз таңғы төменгі сызықша хабар Instagram парақшасында тікелей эфирде отқанымызды тағы да естеріңізге саламыз. Мінекей, Асхат Мырза, қыздар деген әдемі ғой, әдемі, әдемілік сіздерге артық етпейді деп, біздің Сая есімді тұрақты көрерменім жазып жатыр. Саяға қайырлы таң, сәлем дейміз. Қазақ қызы басында орамал, аяғында қысқа юпак. Юпка. Юпка киген дұрыс дейді, юпак дегеніз. Юпка киген дұрыс деген ғой енді. Қалай, басына орамал мен қысқа юбка кию керек пе екен? Әңгіме қалай болып кетті? Басына орамал тағып қысқа юбка киіп алған деген қандай әңгіме? Наурызбеков, Пернебек Әлиев ұйқысынан оянбаған сияқты ғой. Сондай біреуді армандап жүр ау, қалай болып? Иә, жоқ, басына орамал таққан дегенге келсем, етегі де ұзын болу керек, әдемі болып тұру керек қой, сондай. Көрдің бе, бұл тақырып негізі өте ауқымды. А, Айнұр, мен айтам деп кеттім. Және менің ойымдағы қазақтың қызы міндетті түрде, енді келін болып түскеннен кейін міндетті түрде қай жерде орамалмен жүрсе өте әдемі көрінеді деп ойлаймын. Бірден, яғни жігіттерге оңай дейсің ғой. Орамал тартса болды, оғанда оған қарамауға болады. Жоқ, біздің мысалы ауылдық жерлерде сойымыз ба? Я ауылдық жерлерге барсам, біздің қаны барлығы жаңа түскен келіндер біразға дейін орамал тағып солай жүреді ғой. Сен үйіңде мысалы орамал айттым ғой, қонақ келгенде тағамыз. Айнұр, қонақ келгенде ғана орамал тағады ғой дейді. Бұлай көшеде тағып жүруге саған ұятпасын да ол. Бұрында біздің енді апаларымыз киім кешек киіп жүрген, енді анда оранып жүр деп атқан жоқпыз, тек орамал мен әдемі болып бір сүйкімді жүруге болмай ма қыздарға? Әлде ұят па көшеде орамал таққан? Білмеймін енді өзім. Мысалы сен де біреудің келінсің ғой. Әртіс болғандықтан ба, бір экранда олай, экранның талабы бөлек қой енді. Жоқ, экранға шық деп атқан жоқпыз ғой, көшеде. Мысалы, қай күні паркке бардың ғой күйеуіңмен, сол кезде тағып жүрмейсің бе мысалға? Тағы да басқа жерге барған кезде, анда үкі тағып қоймайсың ба, жаңа түскен келін қысап? Мен я дедім деп сол ғой тағы да сөз салғанды да ұқсатып жігітің. Асхат, бұл тисе бермеші маған. Өзің үйленесің, сол кезде көрем әйеліңнің қалай орамал тағып. Орамал тағып жүрген дұрыс қой, негізі айтыңыздаршы құрметті көрермендер Айнұрға. Айнұр қонақ келген кезде ғана тағады екен. Таңдарыңыз қайырлы болсын, таңғы хабар ұжымы жұмыстарыңызға сәттілік дейді. Қазақ қызына тән ерекшеліктер, міндетті түрде орамал тағу керек, инабатты болу керек, ибалы болу керек, қосылам деп жазған екен Алмас есімді көрерменім жазған екен бұл хатты. Аптаның басы сәтті басталсын дейді. Тақырыпты қыстырып қойсаңызшы дейді. Алда орта қазір тақырыпты жазып қоямыз, күн сауалында жазып қоямыз барлығын құрметті көрермендер. Әрі қарай жалғастырамыз. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын дейді. Үлкен рахмет. Қазақ қызы басында орамал болу керек дейді. Дұрыс айтасыз. Әрі қарай кетті. Қайырлы таң, қайырлы таң. Асхат Мырза, Айнұр, жұмыстарыңызға сәттілік дейді. Қайырлы таң деп мерей жазған екен. Баршаңызға қайырлы таң. Таңмен таласа оянған көрермен дегенді үшінші рет айтып отырмын осымен, білесің бе? Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін маусым айының 7-ші жұлдызы аптаның дүйсенбісі, жаңа апта жаңа табыстарға берекеге толы болсын, ең сәтті аптаның бірі болсын осы апта. Және де біздің бүгінгі тақырымыз қазақ қызына арналады. Қазақ қызы алып атырапты алып жатқан азғантай елдің басына қара бұлт үйіріле бастағанда атқа қонды. Қандай керемет. Қазақ қызы ер етігімен қан кешкен, атауыздықпен су кешкен жаугершілік заманда қара шаңырақтың отын өшірмей, ерінің артын бағып қалған қазақ қызы. Қазақ қызы жел 90-да қазаққа дербестік әперемін деп алаңға шықты. Және қазақ қызы 1990 жылдары балапан басына тұрымтай тұсына кеткен тұста отбасын асырап, ала дорба асында. Осындай қазақ қызы болмағанда ер азаматтарымыз барлық қиындықты жалғыз жүріп еңсерер ме екен? Негізі қазақ қызы қашанда өте бір рухты болған, е? Е, рухты болған. Мысалға қазақ қызы деген кезде ойыңызға бірінші кім түседі? Әрине міндетті түрде батырларымыз түседі. Мәншүк Мәметова түседі мысалға. Әлия Молдағұлова. Әлия Молдағұлова. Негізі о бастан Томирис патшайымнан бастасақ, е? Е, жалпы қыздар негізі мықты ғой, е? Қыздың қырық жаны бар. Е. Оған келісесің бе? Негізі әйелдер
ер адамдарға қарағанда шыдамдырақ, төзімдірек болады. Мысалға, қарапайым қызу көтерілген кезде, е? Плюс жаңдай 38-39 болғанда ер адамдар, ой бай, біттім, өлдім, деп басын көтер алмай жатады. Әйелдер сол баяғы тұрып алып, тіршілігін тамағын пісіріп, бала шағасына қарап бәрін үлгереді. Өз-өзді мақтайын деп отыр ғой. Жоқ, ол шындық. Шындық па? Иә, ол. Жоқ, енді оған келсем дұрыс, әйелдің 40 жаны бар дегенге келсем, құрметті көрермендер, сіздер де келсесіздер деген ойдамын. Жоқ, Айнұр, бағанағы мәселені кішкене тағы айта кетейінші. Да? Ақыры әйелдің 40 жаны бар, төзімді, ер адамға қарағанда шыдамды дейміз, да? Бірақ еркектерді, ер адамдарды жаңағыдай мықты деп қалай? Орысша айтқанда сильный пол, слабый пол дейді ғой. Неге солай қалыптасып кеткен деймін, да? Соңғаранда сол ер адамдар ғой соны шығарған. Мұна қыз артық кетіп жатыр. Байқадыңыздар ма, құрметті көрермендер? Уже ер адамнан неге, бұның сұрағын түсініп отырмын. Ер адам неге әйел адамнан бір саты жоғары тұру керек деген әңгімені қозғағысы келіп отыр ғой. Байқадыңыздар ма? Жаңа мен келісе кетіп едім, жаңағы қыздың 40 жаны бар, әйелдің 40 жаны бар дегенге келісе кетіп едім. Бірден әңгімені басқа жаққа шығып, басқа шығайын деп отыр. Неге ер адамдар әйелдерден бір сат жоғары тұру керек деген әңгімені қозғағым келіп отыр ғой. Жоқ, неге әйелдерді әлсіз жандар деп бөлген? Неге әлсіз? Әлсіз емес қой. Жоқ, неге? Әйелдер әлсіз жандар ғой шынымен де. Әйелдер әлсіз, өзінің бір қорғаны болғанын қалайды мысалға. Кез келген қыздар, кез келген әйелдер, кез келген ер адамның қасында өзін бір андай әлсіз сезініп, ананы бір қорғанышсыз сезініп, сондай қып не қылады ғой мысалға. Дәл осы сұрақты біз хабарласқан алғашқы белсенді көрерменімізге қояйықшы. О, көрермен бізді? Иә. Yeah. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, алаш орда. Ассалаумағалейкум. Бекмұрат тата. Қалыңыз қалай? Жерба елдер ғамайықымнан. Аржан өздеріңіз бесіздер ғой енді. Иә, yeah, қалайсыз ата? Жақсы бар ойдағыдай. Денсаулығыңыз? Орта. Бақуаттысыз ба? Бақуаттымыз. Аха. Бәрі жақсы. Қазақ қыздары қандай болу керек? Шыға келсең алдымнан клубтағы атпаседі жадырап өміттаңы тамын жыған сырым ол айлы түнді сүйген жүрек қалайша ұмытады сүйген жар сыбырлайды жасылбақ жоқсың бірақ қасында сағындым жайдары күлкіңді сағындым сүйген жар ол түнді деген шығылды болу керек қой енді. Қазақ қызы инабатты болу керек қой бірінші кезекте. Әрине. Қарапайым болу керек, кішіпейіл болу керек, өзінің ата аналарына, ағайын туысқандарына, достарына жағымды болу керек. Барған жерінде жаңағы келін болып түскен жерінде де бақытты болу керек, жақсы мінез көрсету керек, адал, әділ болу керек, таза сөйлеу керек, сондай болу керек қой қазақ қыз деген. Мынау қаспен ерінді бұрын боямаған, қазір енді қаспен мынау нені бояу деген көбейіп кетті ғой енді ерінді. Сол ғой айтып отқан. Иә, айтып отырғаным сол отыр енді. Мынау енді бояуларды өткізу керек қой, біреулер бояуды ойлап шығарды ғой енді, қасты боя, мынау ерінді боя деп, сондықтан енді оны өткізу керек қой мемлекеттік тарапынан. Сондықтан ондай да бұл қажет болып жатқан шығар, сұлулықтың белгісі ғой енді ол енді. Қас пен мынау ерінді бояу сұлулықтың белгісі. Сондықтан жаңағы тойға барар кезде, басқа бір жиын тойға барған кезде қас пен ерінді бояйды ғой қыздар енді. Енді оның заманның ағымын шығар енді, оған да көп айта беруге болмайды енді. Бірақ енді ата бабаларымыз баяғыда жаңағы қазанның айналасында ошақ қасында жүріп жаңағы қолы кір-кір неме жаңағы лас болып жүре берген ғой енді, оны жасыратын жоқ енді. Сиыр сауады ол кезде, мал бағады, егін орады, қолдарыңмен күс-күс болып жүре береді, сондай да заман болған ғой енді уақытысында, оның шет жағасын өзіміз де көрдік қой енді. Иә, иә. Иә, сондықтан қазір қыздарымыз айтып ең бастысы жаңағы инабатты болу керек қой. Жүрегі адал болу керек, жақсы келін болу керек, жақсы қыз болып өсу керек, тәрбиелі болу керек. Ең мақсатымыз осы ғой біздің енді. Иә. Дұрыс айтасыз. Үлкен рахмет. Сондай тәрбиелі өсіруіміз керек. Ата! Оу! Қыздар туралы айтамыз ба? Енді қыздар туралы айтып отырмыз ғой. Ән. Әйел өзінше, жеңге өзінше, қыз өзінше, бәрі өзі топ-топқа бөлінеді ғой, кемпір өзінше, оу. Репертуарыңызда қыздарға арналған ән бар ма? Репертуарымызда қыздарға арналған ән жоқ. Екеуміз де өзіңмен ойда жоқтық, таныстық. Сенім туған сезімнің толқынымен алыстық. Айтшы құрбым, мөлдір көзің қасымызға, қайсымызға қадалды, жасырмаш айтшы өзің, жүрегіңде не қалды деген өлең жолдары бар. Тамаша.
қандай керемет. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, ата. Сонымен, құрметті көрермендер, қазақ қызы қандай болу керек, сіздің ойыңызша жазыңыздар, хаттарыңызда қайда жазам, қайда жазам десеңіздер, Инстаграм парақшамызға жазыңыздар, таңғы төменгі сызықша хабар Инстаграм парақшасы. Жалпы мен айтам, да? Я, енді, қазақ қызы деген атқа лайық болу, өте андай, оңай емес. Оңай емес. Үлкен жауапкершілік, қиын десем де болады. Енді шетел көріп жүрмін, әртүрлі адамдармен араласам, басқа ұлттың қызы болған, оңайырақ па, деймін да? Неге? Білмеймін. Неге мысалға? Енді қазақ қызы бір андай, андай шектеуге қамалып қалған сияқты ма, андай стереотип. Қазақ қызы өйтпеу керек, қазақ қызы бүйтпеу керек деген сияқты. Қиым, я, ой, бай, бүйтпе, сүйтпе, ол тіпті бала кезінен сондай тәрбиеде өседі, келін болады, одан да тіпті күшейеді. Ұят болады деген әңгіме, ой, ең басы. Ал, мысалға, орыс ұлтының қызы болмаса, американдық, еуропалық қыздар туы көріп жүрім ғой, олар тіпті, ер адамға мойын сұну деген олардың басына тіпті кіріп шықпайды. Яғни, ол дұрыс, бұрыс деп тұрған жоқпын. Жалпы, қазақ қызы болу үлкен жауапкершілік деп жатырмын. Және қазақ қызына сол атқа сай болу, лайықты болу әр қыздың қолынан келе бермейді. Мысалға енді жа айтып атысын ғой, басқа ұлттың қыздары мысалға кеуіне жандай мойын сұну деген америкалық болсын, ресейлік қызар болсын, барлығы кеуіне сұнды, мойын сұнып тыңдамаймын сұнды кеулерін? Сол ғой, мысалға біз қазақ қызы тіпті үйде ата ене қайын жұртың алдында кейін кейіміне дейін қарауын керекті. Мысалға, Ресейде мен туысқандарым тұрады, біздің құдаларымыз. Туысқаның ба, құдаң ба? Құдаларымыз біздің. Мен жеңгем, жеңгемнің анасы Ресейден. Папасы сонау Ресейден баяғыда армияға барған кезде мамасын сояқтан ашық болып алып келген. Сөйтіп, сол құдалардың сіңілсін үйіне барамыз. Таза, кәдімгі ресейлік, мәскеулік отбасы, мәскеудің ортасында пәтер. Енді ата енесі жүр, жайындай келіні жүр, орыс келіні. Қызық қой, ә? Я, андай, еркін, да, ата енесін көзінше кеуін құшақтап. Екеу тіпті сүйісіп те тұрады. Қош, сүнемеген. Ата енесі шай ішіп отырады. Шайларын ішкенге бетіп көздерін түсіре қалып. Яғни, олар үшін... Олар қандай таңсық емес, е, оны дүние? Олар тіпті анасын, енесін атымен атайды да, мысалға. Қош? Я, мысалға, Татьяна болса. Татьяна, сіз деп сөйлейді, а вы деп, сен демейді ба әрине? Сен өз енеңді жібек, шай көш деген сияқты ма? Солай. Мәссаған. Яғни олар басын қатырмайды. Мен бейтуім керек, мен үстіме не кейіп алуым керек. Мен орамал тағуым керек, аны тамақ сүйім керек. Ауылдан көршілеріміз келе жатыр, шай қояйын деген бастарына кіріптер шықпайды деймін, да? Ондай болса керек емес. Құрсын. Өздерінің салт дәстүрімен... Қазақ қызға үйленем дейсің ғой тек. Қазақ қызға үйленем. Қазақтың қызына қазақтың тәрбиесіне жететін ешқандай тәрбие жоқ, құрметті көрермендер. Не болды деймін да? Жоқ, ата-анасы отыр. Татьяна, өзімете деп отырса мысалы, қалай деймін да? Не? Келіні өзінің жағы енесінің атымен атауы деген қандай ол? Мен мүлдем ойыма кіріп, түсінбеймін. Не надо? Құрметті көрермендер, хаттарыңызды жазыңыздар. Сіздерде Айнұр сияқты осында бір ойларыңыз, қызықты ақпараттарыңыз болса, бөлісе отырыңыздар. Қай жақтың келіндері қалай екенін біліп отырайық. Қайырлы таң дейді. Ай, Айнұр, қазақ қызы болғанға қуансайш дейді. Қуансай дейді. Нұрболат жазып жатыр бұл хатта. Қазақ қызы болғанға қуансайш дейді. Өте дұрыс айтасың дейді. Нұрболат, Ақтөбеден сізбе қайдан сіз? Нұрболат, қай жақтан сіз жаза отырыңыз? Керек емес, Ресейдікі дейді. Әрине дұрыс айтасыз, керек емес. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қазақ қызы орамалды міндетті түрде тарту керек, шариғат бойынша деп жазған екен. Жа, Нұрболат жазып жатыр бұл хатты. Ары қарай кеттік. Сөзіңді бөлейін, хабарласқан тағы да бір көрермендеріміз бар екен. Жоқ, негізі жа орамал туралы әңгіме қозғау керек, орамал туралы. Қозғайық. Қайырлы таң, эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, хабарым. Тілімді қазақша сөйлетіп, көңілімді шалқытқан айналайын хабарым. Өмірің ұзақ болсын, хабарым. Тау, шіркін ай. Қандай тамаша. Шалқылар, ұрпақтарым өмір сүр.
көк жүмді қалқытып, қазағымның атын шығарып, ұлғыздарым алға қарай шаба жүр. Кімсіз оны? Ал енді, ұлдарым, қыздарым, бұл қабардың, біз әрқашада тұңдап отырамыз. Мұл қабарға мен кейінген әйліндім. Бұл алаңына жүретім. Қабар деген өте жақсы тақырып қозғайсыңдар. Жүректен шыққан сөзді табасыңдар. Жүрекке жеткізесіңдер. Міне қабардың өмірдегі мұны жанашырлығы, тілшілігі, тілімізге қуат беретін, қазақты сөйлетіп, өмірімізге шуақ беретін қабарым. Әлі енді бүгінгі тақырыпты айтып жатсыңдар. Алло. Я, қасында отырмыз, сіз айта беріңіз. Бүгінгі тақырып былай болсын. Мынау қазағымыздың қыздары, барлық ұлттың қыздарынан өмді де, сұлу да, ақылды қазақтың. Қай жерде болса да қазақтың қыздары алда. Қазақтың қыздары ер жүрек. Қазақтың қыздары жауға да шабады, қырға да шығады, суға да түседі. Міне осы қазақтың қыздары, қазақтың әйелдері. Мен барлығында қазақстанның осы ұрпақтарын батыр деп атар едім. Өйткені бұл бір. Екіншімде дүниежүзілік соғыстың біз ұрпағымыз ол кезде дүниеге келген. Сонда аналарымыз қазақ қыздары ерлерінің орнын жоқтатпай еңбек етіп, қазақстанның ие Аллатаға жерін көркейтіп, екі еткендерін орнын толтырып еңбек еткен осы қазақ қыздары екінді айтамыз. Міне барлығын батыр деп айтамыз. Осының арқасында дүниеге міне жақсы рақат дүние келді. Жақсымыз дүниені көріп жатырмыз. Ұрпақтан өмір сүріп жатыр. Ұрпақтан ұрпақ жалғасып жатыр. Міне қазақ қыздарының арқасы деп айтарым. Міне ол міне 90-шы жылдарда ойпырмай не боламыз, мемлекетімізді қалай беріп аламыз деген толғаныста қазақ қыздары өздерің айтқандай алодорбаны қолтықтап осы қазақстанның азаматтарын, қазақстанның балаларын, қазақстан жерін осы алодорбаны асырады емес пе? Ол жасыратын түк те жоқ. Осы қазақ қыздарының батырлық арқасы, қазақ елдің батырлық арқасы деп айтуға тура келеді. Ешқандай. Осының арқасында жеріміз көгерді, еліміз өсті, байыдық. Міне осындай жақсылыққа жеттік. 30 жыл мемлекетті міне шартымызды төбеге атып көктемі желбіретіп отырмыз. Міне қазақ қыздары батыр деп айтуға тура келеді. Мәдениетті, әдепті үлкеннің алдынан көлденең етпейді. Осы қазақ қыздары шықты емес пе? Тамаша, дұрыс айтасыз. Өте керемет аға. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Иә, үлкен рахмет, аман болыңыз, күніңіз сәттілікке толы болсын. Иә, құрметті көрермендер, сіздер де осылай ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Жалпы қазақ қызы қандай болу керек, сіздің ойыңызша жазыңыздар. Алдағы уақытта барлығына тоқталамыз. Жаңа енді Айнұр айтып жатыр, басқа ұлттың қыздарын айтып жатыр. Енді осы Қазақстандағы әр аймақтағы, мысалы оңтүстіктің қыздары, солтүстіктің қыздары қанша, қалай, барлығын алдағы уақытта әңгіме қыламыз. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар барынша. Жалпы бүгін 7-ші маусым. Жалпы қандай қызықты оқиғалар бар бүгін негізі? Әрине, әр күн өзінің ерекше жаңадай оқиғалармен тарихта қалады. Соны бүгін бірге тамашалайық. Дәл бүгін 7-ші маусым күні тарихта қандай айтулы оқиғалар болды екен? Назарларыңыз экранда болсын. Кімдер дүниеге келді екен біліп отырайық, құрметті көрермендер. Кеттік. Бүгін маусымның 7-сі. Бұл күні әлемде және Қазақстанда қандай айтулы оқиғалар болғанын білесіз бе? 7-ші маусым күні жыл сайын Норвегия тұрғындары Швеция мен одақтың ыдырау күнін атап өтеді. Бұл күні барлық мемлекеттік мекемеде ту көтеріледі. 7-ші маусым азық-түлік өнімдерінің қауіпсіздігі күні. 2018 жылдың 1990 айында Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының резолюциясы қабылданды. Сондай-ақ Испанияда Республика күні. Қазақстан Республикасы мен Испания арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы орнатылды. Мерекеге қоса осы күні тарихта есте қалған оқиғаларды атап өтеп. 1929 жылы Варшава бір қаладан тұратын әлемдегі ең кішкентай ел Ватикан мемлекеті құрылды. 1960 жылы Сауд Арабиясында әйелдерге білім алуға рұқсат берілді. 1965 жылы Sony корпорациясы бағасы 1000 доллар тұратын тұңғыш үйдегі видеомагнитофонды таныстырды. 1812 жылы Орал қаласының іргесіндегі Хан тоғайында Бөгей Сұлтан ресми түрде ішкі орданың ханы болып жарияланды. 1917 жылы Мұхтар Әуезовтің «Еңлік кебек» пьесасы алғаш рет Абай ауылында қойылды. Қойылымның қоюшы режиссері Мұхтар Әуезовтің өзі болған. 2017 жылы Қазақстанда Қытай киносының фестивалі басталды.
аталған шараға қатысу үшін елімізге алғаш рет әлемге әйгілі актер Джеки Чан келді. 2017 жылы ТМД елдерінің туристері арасында аса танымал тарихи қалаларының топ 10 тізімінде Түркістан қаласы көш бастады. Ал енді осы күні дүниеге келген танымал тұлғалардың есіміне тоқтала кетейік. 1502 жылы Рим папасы Григорий 13 дүниеге келді. Ол күнтізбелік жүйеге өзгеріс енгізіп, тарихта қалды. 1917 жылы Ұлы Отан соғысының ардагері, Кеңес одағының батыры Жанғасы Молдағалиев дүниеге келді. Ол 1943 жылы Қарашадағы ұрыс кезінде қаза тапты. 1947 жылы дәл осы күні Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері, жазушы, ақын Иран Ғайып, ал 1956 жылы әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Айжан Нұрмағанбетова өмірге келді. Қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған, қызы сейілдің көркі деген сөзі, қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Қызы сейілдің көркі деген сөзі, қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Эх, шіркін, қазақтың батыр да қыздары. Қандай керемет ән шырқаған, е, қазақ қыздары. Батыр да сұлу ақылына көркі сай қыздары, е? Шіркін, ай, не деген керемет ән мысалға мұна бәрі? Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, өздеріңіз түсініп отырғандай, біздің бүгінгі тақырыбымыз қазақ қыздарын арналады. Ендеше хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен, Қапшағай қаласынан. Айнұр. Нұрғайша. Айнұр, біз бұлайстик, қоңырау қабылдайық та. Иә, енді айтып отырмын. Не деген тапқырлық. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалайсыздар? Сәлеметсіздер ме? Жақсы, қалдарыңыз қалай? Жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, шүкір. Бүгінгі қыздар туралы тақырып өте керемет берілген екен. Біздің қазақтың қыздарына жететін қыздар жоқ. Көздері жаңаға ботадай болып тұрады. Боямаса да сұлу болады біздің қазақтың қыздары. Шаштары ұзын, белдеріне түсіп тұратын не деген керемет қыздары бар. Айнұр да әдемі, әфі әдемі. Рахмет. Ал енді мынау қазақтың қыздары қалай жырласа да бір керемет, ақындар да жырлап өткен. Мен өзімді ақынның жолдасымын, Шаяхмет Құсайынұлы Есік қаласынан. Өзіңізге арнап талай өлең жолдары шыққан шығар, е? Иә, талай өлең жолдарында жырлаған. Соған құлағансыз ғой негізі кезінде, е? Ағамыз өлең оқып соған сындыңыз ба? Иә, небір әндерін жырларын жырлап, сонымен қалай өзімізде басымыз айналғанын байқалмай қалдық қой. Дұрыс айтасыз. Ал енді мынау бүгін жолдасымның әрі туған күн еді. Оо! Құттықтаймыз. Құттықтаймыз, құтты болсын. Сол жолдасыма жаңағы жіберейін деп сіздердің WhatsApp-тан 7 маусымға арналған өлеңдері бар еді. Жібере алмадым, сондықтан прямой тікелей эфирге шығып отырмын. Тамаша. Қыздарымыз, арқа сүйер жолдасыма, бар жақсылықты тілеймін. Әлемдегі небір жаңағы айтады ғой, бар бақытты, қаламы шырқап жаза берсін, шаршамай талмай қасымызда жүре берсін, асқар тауымыз болып. Қазақстанның жаңаға айтады ғой, үлкен азамат ғой өзде. Бірақ енді бүкіл Қазақстанның қыздарын кезінде жүрегін жаулаған жігіт болған ғой. Қазір енді өзінің қасында. Бірақ енді айтатынымыз ол бар, не айтамын, толқып отырмын қазір. Тамаша, біз де құттықтаймыз хабар арнасының ұжымының атынан. Жолдасымның несінен жібердім, WhatsApp-ынан жібердім, өлеңін арнай 7 маусымда. Жарайды. Аша алмадым сіздерді WhatsApp-та. Оқиымыз міндетті түрде. Иә, Қазақстанның. Жақсы хабарласқаныңызға көп рахмет.
Жақсы аман болыңыз, күніңіз сәтті өтсін. Енді құрметті көрермендер, дәл қазір хаттарыңызды таңғы төменгі сызықша хабар Instagram парақшасына жазсаңыздар әбден болады. Осы жақта келген хаттардың барлығын оқимыз. Айнұр бүгін ерекше құлпырып отыр деп жазған екен. Саламат, сағындық. Рахмет, саламат. Негізі айттың бағаны бүгін ерекше құлпырып отырсың. Қазақтың қыздары негізі ылғи да құлпырып әдемі болып жүреді ғой. Ары қарай кеттік. Кейде батыста тұрмысқа шығу керек еді деп қоямын. А кейде батысқа тұрмысқа шығу керек еді деп қоямын. Мен күміс әшекей бес сақина алқа шашпау таққанды ұнатамын, қыздарыма кейде шашпау тағып, шашын өріп қоямын. Өзім сыртқа шықсам, бес сақина ұмытпаймын деп сая жазып жатыр өзін. Қандай тамаша. Қандай керемет, е? Мінекей, енді мына жақта туған жерім Түркістан, ол орамалда тағып, сәлемде салат дейді, 15 жыл Бурабайда тұрам. Мұнда орамалда тақпайды, еліп сәлемде салмай, таза қазақи дәстүрді ұстаймыз деп жазған екен. Сол ғой негізі өңірге байланысты, е? Иә. Жоқ, неге өңірге байланысты? Мысалы, енді біздің Қызылорда қаласы, Қызылордада енді ауылдық жерлерде ол міндетті түрде қалалық жердің өзінде кәдімгідей жаңа түскен келіндер міндетті түрде басына орамалын тағып, көшеге базарға барса да, енесінің қасына жүрсе базарға барса да, бар жылғышаға барған кезде орамал тағып жүреді. Өйткені неге орамал тағып жүргеннің себебі, мысалы, қыздардың қолында, мысалы, жүзігінен байқайсың, тұрмысқа шыққан қыз екен деп, басындағы орамалынан байқайсың, о, ұзатылған, тұрмысқа шыққан күйеуі бар екен, есі бар екен деп, мысалы, сөйтіп байқайсың. Одан кейін, мысалы, кез келген ер адамдар енді бүйтіп көз салып қарамайды да, мысалы, негізі орамал таққан дұрыс деп ойлаймын. Енді ол сұрақты біздің тұрақты көрерменіміз Гүлнар ханымға қояйық. Гүлнар ханым, қоңырау шалды ма? Бұл жайында не ойлайды екен? Гүлнар ханым, сәлеметсіз бе? Эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Гүлнар ханым, орамал тағасыз ба? Конечно, мен орамал таққасам, екі шекем тоғады, мен әбден бала кезінен тағып үйренген, үш келген ата мен апам сәлде. Мені? Атам 90 келгенде көріктер кісі болды, апам құмалық болатын кісі болды. Сонда айтатын, әйел адамның шашы дастарханға түсіру көрік, далада әйел адам жалаңға шешті, жалаңға. Желден шайтанге басына оралатты, үйде айға ішу басталады дейтін. Бір күн ұрыс болған үйде құртын ұрыс кетеді дейтін. Ол сонда мен сонда үлкен торымықты өте бір көргендік сіз тәрбиесіне алған Кәрім Назарбаев деген ұзақ ауданы қызылорда ауылында тұрған. Бүкіл ауыл банкир дейтін, әкемен шешеміз ақшаларын әкеліп береді жағдайлар. Қазір ондай жоқ қой. Мен сондай жердің әші анам күмісхан деген ауылдық советтің депутаты болған кісі, әкем бухгалтер болған кісі. Сондай мықты жерден шыққан өзіміз тоғыз баламыз біз. Ең үлкен ағам Назарбаев Әлихан Абай театрында Алматыда актер, халыққа еңбек сіңірген артист лауреат атағын алған. Әлихан Назарбаев Кәрімұлы деген. А бір ағам Германияда. Мен сіздерге айтайын деген бүгін тақырыпқа байланысты. Қазақ қызы белден, қызым үйде қылығы түзді дейді. Қызға қырық үйден түйі дейді. Қыз балаға жақсы тәрбие беру, бұл қызды дегенің, ана айтады ғой, қызды дегенің қонақ қой, төбесін алтын қойып қойсаң да дейді. Ол дегенің сондай сөз бар ғой. Қызға жақсы тәрбие берсең, оған жақсы келсе. Мен кішкене деген апам айтады, нан жаям ғой. Мен бір үш оқы, төрт оқиын ба, бес оқиын ба, ана кішкентай соға жерлеп тұрып нан жаятын. Сонда қарған дейді, ана анаңның дұрыс жаймасаң, ертең барған жеріңді айтады, мына тәрбие көрмеген деп дейді. Сүйекке саңба салмай, ертең бізге ұят келтірме деп отырасың. Сонымен мына өзімнің мені тоқып өстім. Ақпақ құлаққа айтсаң ақ кетеді, құна алса құбал жала атам айтады. Жақсы киімге жақсы тамақ, дүние жинама, аузыңа су тамызбайды. Еркегінің киімін бөлек жол, соның мәртебесі ұсап деп өшіртіп отырады. Сонда атам сиыр сауатын атам. Атам ана орнығын қойып, сауырын қағып, келеңін көтеріп келетін. Екеуі әшай дескен сондай мықты жердің тәрбиесін берген адам, сонымен қазір үйретіп жүрмін жастарға. Негізгі арманым мына салауатты өмірді жастарға үйретіп, жақсы келін тәрбиелеп шығарсам. Мен екі жақ үйленер кезде біріне қағаздарын көрсетсе, ой, тәрбиелерін көрсетсе, наша деймін. Енді былай деп айтқым келеді. Қазақтың қыздары дами берсін. Еш қазақ қызы ажыраспасын. Еш қазақ қызының бір кірпігі бір шашы түспесін. Жүздерінен күлкі қадамдарынан нұр жаусын. Аллам оларға жақсы шаңырақ, үлгілі тәрбие, тұғыры мықты семья қалыптастыруға Құдай жәрдем берсін. Енді сіздерге мен бәрін айтып болдым, бір рахмет айтуға бола ма? Айгүл Тұрсын, Тоқанова Айгүл Тұрсын деген ақшасының тумасы, оның әкесі Қалмақбаев Тұрсын деген атақты бауы, Шветтарияда болған, Иманбаев Қалимен барған. Бұл Айгүл кеше мен
5-6 айдай көрген жоқ, кеше апай үйіне кеп, апай тыңдайсыз көршіңіз деген. Кешемен сөйлеуге барсам, жездеміз айтамын, сөйткен жездеміз бұл тастай. Біз сені күнде хабардан тыңдаймыз дейді, мен таң қалдым. Шар, Гүлнәр деп бастайды. Сол сөйткен бұл тастайса, мені тыңдап, мен үшін қуаныңыз деген ағамызға, шаңырағын тастып кетті, кейбірек үйі шағасы болып, сенеге көршіп, бала шағасының басына бармақтай, бақ берсін, кетпес сәулет кеңпейіл берсін. Гүлнәр ханым. Мұғалім, еңбегінен әйтеді, ол кітап шығарған Айгүл тұрсынқызы. Әкесі қалмақбаев тұрсын деген. Сіздерге көп көп рахмет. Сізге де көп рахмет. Шаңырақ шайқалмасын. Әумен айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз келсін. Хабарласқаныңызға көп көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін дейміз. Бір өлең, бір өлең. Міндет түрде. Болды, болды. Қыздар, қыздар, сұлу қыздар, неткен ғажап сұлусыңдар, дархан көңіл, ару қыздар. Қыздар, қыздар, сұлусыңдар, аққу мойын сұлусыңдар, қыздар, қыздар, сұлу қыздар. Қазақтың әрбір қызына осында керемет ән арнасаң, артықтық етпейді, құрметті көрермендер. Әрбір қазақтың қызы осындай керемет әуезді әнге лайықты деп білеміз. Қазақ қыздары аман болсын, ең бастысы. Қазақтың қыздары, Айнұр, айтпақшы бір сұрақ қойын деп. Сенің ойыңша, басқа ұлттың ер азаматына, мысалға, енді тұрмысқа шықпаған болсаң, шығар мәдің басқа ұлттың? Қазақ қызы бола тұрып өзге ұлттың жігітін емес? Иә, қазақ қызы бола тұрып өзге ұлттың жігітін ұнатып, өзгелерге кетер ме? Жалпы менің ойым, ұлттың жаманы болмайды, иә? Жалпы бізде бар ғой. Кетем десей? Жоқ, жалпы ойымды айтайын да енді. Ұлттың жаманы болмайды, адамның жаманы болады, иә? Яғни қазақтың да барлығы идеалды емес. Қазақтың ішінде де өкінішке орай әттең дейтін бір жігіттері болады. Ол рас, мойындау керек. Жоқ, Айнұр, бағанан бері... Енді өте күрделі сұрақ. Мен білем ол, қазақ жігіттеріне ұнамайды ол. Ал бірақ көшеде мен жиі көрем қазақ жігіттері кәдімгідей өзге ұлттың қыздарымен қолтықтасып, бала шағасын ертіп келе жататын көп көрем. Әңгіме бұл мәселеде емес қой. Қыздар жайлы айтып отырмын ғой. Неге бұл мәселеде емес қой? Неге сіздер қайтадан барлық талапты әйелдерге, қыздарға қоясыздар? Қазақ қызы өзге ұлттың жігітіне тұрмысқа шықпау керек дейсіздер де, ал қазақ жігіттері өздеріңіз жаңдай өзге ұлттың қыздарын аласыз. Ол қазақтың жігіті. Сонда қазақ қыздары кімге шығады? Қазақтың жігіті қандай деген тақырып аламыз, сол кезде айтамыз оны. Қойшы Айнұр. Қазақтың қыздары негізі басқа ұлтқа негізі енді бағанадан бері айтып отырсың ғой, жаңа айтып отырсың. Ұлттың жаманы болмайды дейді. Оған келсем, ұлттың жаманы болмайды. Жаман адам болады дейді. Бірақ енді десе де қандай да болсын, жаман болсын, жақсы болсын, міндетті түрде қазақтың қызы қазақтың жігітіне тұрмысқа шығуы тиіс деп ойлаймын. Негізі, иә, әрине, ұлтты ұлт етіп сақтап қалатын, дәстүрді атадан балаға жалғастыратын ол әйел адам. Себебі әйел адам үйде көбіне баланың тәрбиесіне әйел адам жауапты, иә? Сондықтан қыз баланың, әйел адамның маңызы өте зор. Ұлттың ұлт болып сақталып қалуына. Айнұр, мысалы қыздар жайы айтып отырсың ғой сен, негізі қазақта мысалы біздің қыздарға да көп тиім салынады. Өйтуге болмайды, бүйтуге болмайды. Қазақ қызы былай істеу керек, қазақ келіндері былай істеу керек, қазақ қызы былай деген сияқты соның барлығын ұнатпайтын қыздар басқа ұлтқа келін болғысы келетін сияқты менің ойымша. Басқа ұлттың салт-дәстүрімен өмір сүргісі келетін сияқты. Оның бәрі тәрбиеге байланысты. Қыз бала, бала кезінен қазақы емес, яғни заманауи ортада өссе, оның өмірге деген көзқарасы да бөлек болады. Ондай қыз жаңадай ер адамға мойынсыну дегенді онша біле бермейді, білсе де ондайға келіспейтін болады. Қайтадан барлығы сол тәрбиеден басталады. Жалпы қарсы емессің ғой негізде қазақ қызы басқа ұлттың азаматына тұрмысқа шығуына, иә? Егер шынайы махаббат болып жатса, ана жігіт өзге ұлт болса да, бірақ қазақ қызын көтермелеп, қандай сүйіп, ештеңесін аямай, жақсы көріп жатса, қалай мен мысалы тыйым сала алмайым, сөйтіп бір-бірін сүйіп тұрған екі жас болса, жоқ, сен қайтсең де өзің ғашық болмаған
ғашық болмасаң да бар, бас қазақ жігітке тий деп үйтіп тыйым салуға да болмайтын сияқты. Жоқ, Айнұр, сен қаншама көрермендерге қазір қандай мысалы, қандай не айтып отырсың мысалы? Қаншама қыздар мысалы, жасөспірім қыздар қарайтын шығар бағдарламаны, жасөспірім қыздардың ата-анасы қарайтын шығар бағдарламаны. Негізі қыздар қазақ жігітке тұрмысқа шығу керек деп нақтылап айтса сөйтіп қарсы емеспін деп отқанша. Енді ол жағдайға байланысты деп тұрмын ғой. Мен түсініп отқан жоқпын, Айнұр, сені. Мүлдем қарсымын сенің ойыңа. Қазақтың қызы міндетті түрде қазақ жігітке тию керек емес пе? Е? Тигені жақсы ғой, әрине. Бірақ жағдайға иә қарау керек енді. Әртүрлі жағдайлар болады. Иә. Мақұл, сонымен қазақ қызы қандай болу керек, құрметті көрермендер, хаттарыңызды жаза отырыңыздар. Әрі қарай кеттік. Жалпы көп жер орыс қол болып кеткен ғой, тек батыс сияқты сәлем салып орамал тартатын деп жазған екен. Әрі қарай кеттік. Иә, енді басқа ұлттарға, басқа еліктейміз ғой, сол себепті қазіргі таңда жаңадан түскен келіндердің барлығы таңертең мысалы ерте оянып, ата-енесіне тұрыңыздар, шай ішіңіздер деудің орнына әбетке дейін ұйықтайды мысалға. Солай емес пе? Ондайларда бар, әрине бар. Әрине бар, оң қатарында мысалы өзіңде барсың. Мен үйімде болып көрдің бе не? Е, кеше болған жоқ ма десең? Шақырмай мен сені қонаққа. Осыдан кейін енді мүлдем шақырмай. Вау. Нары қарай кеттік. Көкшетау жақта сәлем салмайды деп жазған екен. Нары қарай кеттік. Қызылорданың келіндері салтты дәстүрді ұстанады деп Тұнымбай қызы жазды. Оның барлығы өңірге байланысты деп жатырмыз ғой, иә? Себебі оңтүстікте қазақ ұлтының өкілдері көп. Онымен қоса оңтүстікке қарай өзге де шығыс көршілес елдер, олардың барлығы дәстүрді ұстанады. Ал солтүстікке қарай, Ресейге қарай жақындайды, еуропалық елдерге жақындайды. Жаңадай ондай дәстүрді білмейтін елдер, яғни сол солтүстіктегі біздің қандастарымыз да ондай отандастарымыз, жерлестеріміз, яғни дәстүрге ондай қатты мән бермейді ғой. Солай ма негізі басқа? Солтүстіктің қыздары негізі сәлем салмай ма ол жақта? Тіпті әр өңірдің сәлемі де ерекше ғой, білесің бе? Мысалы, солтүстіктің сәлемі басқалай. Жоқ, Айнұр, жүрші. Адайлардың келіндерін сәлемдері басқа. Әр елдің әр жақтың сәлемін көрсетейікші, білесің ба сен мысалы? Ой. Жүрші, көрсетші. Мен не? Қайдан білемін мен оны? Жоқ, көрейікші. Құрметті көрермендер, сіздер жақта сәлемді қалай салады? Соны қазір Айнұр сіздерге көрсетіп береді. Мысалы, басқа. Жоқ, бірінші оңтүстіктен бастайық. Оңтүстікте сәлемді қалай салады мысалға? Мен білмеймін. Енді барынша. Барынша иіліп, иә? Иә, иіліп. Иіліп осылай салады. Негізі адайлардың келіндері қатты иіледі, иә? Жоқ, мен соны, келе жатырмын ғой. Батыстың келіндері қалай сәлем салатын? Қазір Айнұр сіздерге көрсетеді. Бас, білесің бе негізі қалай сәлем салатын? Батыс болғанда да мысалға Ақтөбе, Оралда кішкене жеңілдетілген нағыз батыс ол енді адайлықтардың келіндеріне талап өте қатты. Міне солар орамалын тастамайды. Батыстың келіндері қалай сәлем салады? Енді білмеймін. Былай шығар, барынша иіледі ғой. Олай емес. Сен білесің бе? Құрметті көрермен, батыстың келіндері қалай? Бүйт дима бірдеңе қылып сәлем салмай ма? Па? Жоқ, ондай емес. Енді. Басқаша сәлем салады негізі. Оны көру керек. Тіпті руының да мысалға мен жеңгем төрт қараның руы. Төрт саусағын көрсетіп, иә, бір саусағын тығып қойып, төрт саусақты көрсетіп, бүйтіп иіледі екен. Яғни мен төрт қараның қызымын деп. Төрт қараның қызымын деп, бүйтіп сәлем салады сен деп. Мәссаған, қандай не деген біз білмейтін сондай құпиялар бар бір сәлемнің өзінде, иә. Сонда солтүстіктің өздерінің де сәлемдері бар ма басқаша? Сәлем салу? Солтүстікте айтты ғой, сәлем салмайды деді. А, солтүстік сәлем салмайды, оңтүстік батыс көрсеттің, иә? Қандай керемет негіз. А батыстың сәлемі негіз басқаша. Құрметті көрермендер, батыстың сәлемі басқаша ғой, өздеріңіз білесіздер. Қалай түсін, білмейсің ба не? Бүйтейікші, қымбатты қыз келіншектер, өздеріңіздің инстаграмдағы сторисқа сіздің өңірде сәлемді қалай салады салып, біздің таңғы хабар парақшасын белгілеңіздерші, бір сондай челлендж жасайық. Сәлем салу челленджі. Бүйтейік, құрметті батыстың келіндері, сәлем салыңыздардағыны таңғы төменгі сызықша хабар инстаграм парақшасын бізді белгілеңіздер. Біз жақта сәлемді осылай салады деп белгілесеңіздер, біз шығаратын боламыз, құрметті көрермендер. Таңғы төменгі сызықша хабар. Белсенділік танытып, ерекше сәлемін әдемі қылып салған оқырманымызға міндетті түрде редакциядан бір
сыйлық болады. Міндетті түрде сыйлық береміз, құрметті көрермендер. Сондықтан сол сыйлықтан қапа қалмаңыздар, сыйлықты ұтып алыңыздар. Батысқа қалай сәлем салу керек? Енді тек қана батыс емес, жалпы оңтүстік бар, солтүстік бар. Барлық Қазақстан тіпті шетелде де тұратын қандастарымыз да дәстүрді ұстанады. Иә. Ол жақта да сәлем салады. Иә, тек қана батыс емес, әр өңірдің оңтүстік болсын, солтүстік, батыс болсын, барлық жақтағы, шығыстағы келіндердің сәлем салу қалай үрдісін көрсетіңіздер, және таңғы төменгі сықша парақшасын, хабар парақшасын белгілеңіздер, сол кезде шығаратын боламыз. Ендеше біздің қымбатты қыз келіншектерімізге уақыт берейік, видеоны түсіру керек, оны өңдеп сториске салу керек, ал біз кезекті бейне материалға берейік, бірге тамашалайық. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Зағип жандарды көргенде сол сөздің мағынасына ерекше мән бересің. Бұл жандарға жылт еткен сәулені көру арман, жай ғана сәулені. Соған қарамастан, олар әрбір күнін құр өткізбеуге тырысады. Сам бірінші жылы Катонқарағайда тұрған кезде, әкешім со жақтыкі дедім ғой жаңа, со жерде тұрған кезде лаборатория бар екен со жерде. Со кісілердің енді білмеймін, химикалық затты утилизация жасамай, сыртқа қоқысты лақтыра берген, мен ол кішкентай баламын ойнап жүріп тауып алдым да, суға езген кезде бетіме атылып кетті, көзім көрмей қалды. Достарым арасында, әріптестерім арасында өзімнің бір алған орным бар деп ойлаймын. Ешқашан түңілген жоқпын. Құдайға тәуба, оның бір ұл бір қызым бар, келіншегім бар, отбасым бар деген сияқты. Сондықтан осыларды осы балаларымды өсіріп жеткізсем екен, аяққа тұрғызсам екен деп, одан сайын қатарға қоссам екен деп, наоборот, одан артық менде құлшыныс бар, ұмтылыс бар өмірге деген. Армандастар ансамблінде ән айтамыз. Жәнегі Мирас Қожахметов дейтін жігіт жетекшілік етеді, сонымен бірге сөзде баян ойнаймын. Шақпен ойнағанда травма алғам, сон мені больницаға апарғанда семейде дұрыс операция жасалмаған. Сонышта сол кезде осындай операция білмеді, қала жасайды. Плюс олар маған сенбеген, магазинге барғанда балармен барам, өзін жалғыз барғанда тросочкамен жүрем. Арманым әнші болуым керек. Сол енді осында жұмыс істеп отырмын. Әнді айтуға өте қатты жақсы көремін. Қуана жүрек үнілім, сайратылым, сайратылым, өлдір болып суында. Енді екеуі өте талантты. Өткенде Кристина қарындасымыз Тараз қаласында өткен Жамбыл атамыздың 175 жылдығына орай өткізілген Жамбыл жырлары атты үлкен өнер бәйгесінде бірінші орынды жеңіп алды. Ал енді Арнұрға келетін болсақ, Арнұр енді өзіміздің осы Армандастар, Атамыра деген ансамбльдеріміздің кереметтей талантты жастардың бірі. Сондықтан енді Қазақстан бойынша кереметтей бір іскери азаматтар болса, осы Арнұр мен Кристинаға кәдімгідей пәтерден пәтерге көшіп жүру деген оңай емес. Сау адамның өзіне, 12 мүшесі сау адамның өзіне қиын пәтер жылдап тұрып деген. Сондықтан солыны құлақ қағысы енді. Ал енді бұлардың болашақтары үлкен зор. Қазір қоғамда 12 мүшесі сау болса да, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүретіндер жоқ емес. Тағдыр тауқыметін тартқан зағип жандардың тірлігі қиындыққа толы болса да, денсаулық жағдайым келмейді деп қол қусырып қарап отырған жоқ. Қоғамдық шараларға қатысып, өз өнерлерін ортаға салып, қоғамда тіршілігін жалғастырып жүр. Қыздарай, қыздарай, қиылған қасын қандай, ашықты салма мойын, мөлдіреген қалқамай. Қыздарай, қыздарай, қиылған қасын қандай, ашықты салма мойын, мөлдіреген қалқамай.
Әлемдегі ең сұлу қазақ әйелі дейді. Яғни, менің жарым, менің анам, менің қызым дейді жазушы Мұхтар Мағауин. Қандай керемет. Дұрыс айтады. Сондықтан да қазақ қызы барлық құрметке лайықты, сыйға лайықты. Қазақ арулары сұлулығымен, ибасымен, ісмерлігімен ғана емес, ержүректігімен деп айтса. Саған қарағанда маған ержүректік деген сөз жақын емес ау маған. Ержүректігімен, батырлығымен де аты шыққан, е? Әрине, мысалы Сақ патшайымы Таймирис айтуға болады. Енді бертіндегі бертін келе Алия Болдағұлова мен Мәншік Мәметова апаларымыз айтсақ болады. Одан да бері Ләззат пен Сәбираға дейінде талай батыр арулар болған. Желтоқсанның батырлары. Сонымен қатар білесің бе, Абылай ханның жандай жауынгерлерінің тылшылары болады ғой. Несі? Жауынгерлерін барлаушылары. Барлаушылар деп осы барлаушы жазып. Барлаушыларының қолбасшысы әйел адам Айбике деген есімді батыр болған екен. Міні, қандай керемет, е? Иә. Және де әрбір мықты ер азаматтың артында әйел адам тұрған. Сонымен қатар Қарагерей Қабанбай батырымыз бар ғой. Оның әйелі де Гауһар деген, ол да батыр болған екен. Кәдімгі соғыстарда өзінің ержүрек батылдығымен танылған екен. Қарагерей Қабанбайдың ба? Иә. Қанша қалды бүгін бүгінше? Оны енді біздің тарихшыларымыз білетін шығар. Әйелдер де батыр болған ба? Сол ғой. Қандай керемет. Жалпы қазақ қыздарының барлығы атқа шаба білген. Негізі қандай күрделі болса да, ауыр тақырып болса да, бір шетін қозғап кетейін. Қазір сол айтып жатырмын, қызға 40 үйден тыйым деп, бір қазақ қызын көп қазақ қызына деген көп шектеу қойып жатқан сияқтымыз. Біздің ер азаматтар білмеймін. Негізі қазақ қызының рухы деген қашанда қазақ қызы өте еркін болған. Ерке болған, иә, қазақ қыздар еркелеп өскен, атқа мініп шапқан, мысалға жаңдай қол бастаған, тіпті барлаушылардың қолбасшысы болған деп айтып жатырмыз. Ол қайдан шықты деймін да? Не айтқың келіп отырсың? Қазақ қызын жаңдай қамап, бір шектеуге қою. Негізі басында олай болмаған ғой. Қан не болмаған? Ер азаматтар қазақ қызының аруларын қашанда әлпештеп, еркелетіп ұстаған. Иә. Қазір білмеймін, кейбір отбасыларда «Эй, сен отыр» деген сияқты бір... Енді барлық отбасында емес ол? Басқа жағынан бір шектеулер қойып. Оны қыздар әйелдердің өздері сұрап алады ғой, «Эй, сен отыр» деген сол керек болып тұрады ғой. Қойшы. Мен олай ойламаймын. Қойшы. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, осы сұрақты қояйық сол кісіге. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Эфирдесіз. Ау. Апай. Гүлжиян ханым, қалайсыз? Естіп тұрмыз, тыңдап тұрмыз сізді. Тыңдап отырмын. Қазақ қыздары туралы жақсы тақырып қозғаватсыңдар, қарақтарым. Рахмет. Мен солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар қаласынанмын. Енді біз айтып жатырмыз, солтүстік Қазақстандағы қыз келіншектер онша көп дәстүрді біле бермейді, келіндер сәлем салмайды, түске дейін ұйықтайды деп, сол рас па? Сіз айтыңызшы. Сонда түсінік қалыптасып кеткен ғой бізді. Апай? Әу. Да, Айнұр айтады, солтүстіктің қыздары, солтүстіктің келіндері сәлем салмайды дейді. Гәрек, әрбір өңірдің салты өзі салты бар ғой, қарақтарым. Иә. Мен осы Қызылжар өңірінің тумасымын. Аха. Апай? Қызылжардың дәстүрі қандай екен енді? Сәлем салған қасы жақты. Иә, ол сіздер ойлайсыздар орысшалап кеткен деп. Иә, иә. Орысша болған жоқ біз. Менің өзімнің... Қазақ қызымын ғой, менің қайнатам болды атам. Мен о кісіге еліп сәлем салмаса да, о кісінің... Апай? Әу. Яғни сәлем салған жоқпын дейсіз ғой? Сәлем салмасам да, о кісіні қазақша жақсы сыйладым. Өйткені менің анамның өзі қазақи адам болды.
барлық дәстүрді ол кісі маған үйретіп отырды. Ага. Иә. Яғни өз қызындай сізге қарады дейсіз ғой, еркелетіп. Апай! Сол анамнан үйренген қазақи дәстүр әлі күнге дейін өзімнің бойымда қалыптасқан. Үлкеннің жолын кеспеу, ер адамдар отырғанда артық сөйлемеу. Иә. Мынау қонақта отырғанда тәртіп сақтау, үлкен келгенде үлкенді төрге шығару, жақсы тілпатпенен қарсы алу. Міне осындай жақсы-жақсы қасиет бойымызда бар, сол қасиетті қазір 70-ден астым. Өзімнің қыздарымның бойына да сіңірдім. Екі немере өсірдім, 4 қызым бар. Иә, Аллаға шүкір. Иә, қазақтың қыздары туралы мақтануға болады. Солтүстік өңірді ылғи бір орысшалар орысша деген өңір деп ойлайсыздар, олай емес. Бізде нағыз қазақтың иісі аңқып тұрған өңіріміз. Аха. Иә, иә. Тамаша. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, апай. Аман болыңыз. Қазақ қыздар дейді, бірақ әні түріктің әніне ұқсап кетті. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, қайырлы таң дейміз. Эфирде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Оның жүргізушілері Асхат Асқарұлы және мен Айнұр Бабаева. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақтың қыздарына арналады. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Яғни заманауи қазақ қызы қандай болу керек? Осы жайында пікірлеріңізді жолдай отырыңыздар. Біз тек қана хабар арнасында ғана емес, сонымен қатар Инстаграмда, таңғы астыңғы сызықша хабар парақшасында да тікелей эфирде отырмыз. Парақшамызға тіркеліңіздер, қосылыңыздар, дос болайық, күнде сіздермен бірге жүздесіп отырайық. Сонымен қатар WhatsApp нөмірінде де барымыз, хат жолдасаңыздар болады. Және де қалалық Алматы қалалық байланыс телефонында да бармыз. Айнұр, бағанағыны көрермендердің есіне тағы да сала кетейік. Естеріне сала кетейік, иә. Біздің де айтып жатырмыз, әр өңірдің өзінің сәлемі, яғни келіндердің салатын сәлемінің ерекшеліктері болады, иә. Және осыған орай сәлем салу челленджін аяғасты бастап кеттік. Қымбатты қыз келіншектер, сіз қай өңірден боласыз? Сіздің өңірде сәлемді қалай салады? Мысалға, Адайдың келіндерімен білем, маңғыстаулықтар, сіздердің сәлем салуларыңыз ерекше. Сонымен қатар оңтүстік Қазақстан, батыс, шығыс, орталық, солтүстік барлық өңірде сәлем сіздерде қалай салады, қалай саласыздар? Сол жайында өздеріңіздің инстаграмыңызға, сториске салып, мінекей мен таңғы хабар бағдарламасының сәлем салу челленджіне қатысып жатырмын деп, дәл сіздің өңір, өңіріңіздің атын айтып, сәлеміңізді салып, біздің өңірде міне сәлемді осылай салады деп, біздің парақшаны белгілеңіздерші, сол кезде біз сіздің сәлеміңізді міндетті түрде көреміз. Ең әдемі шыққан сәлемдерді өзіміздің парақшамызға жариялаймыз. Ендеше қыз келіншектер белсенділік тантайық. Өте дұрыс айтты ғой, Айнұр, байқадыңыздар ма? Соны құрметті қыз келіншектер, жасайықшы, істеңіздерші. Өте қызық болатын сияқты негізі, иә? Менің ойымша, иә. Мысалға, өсіп жатқан қазақ қыздарына, сәлем салуды білмейтін келіншектерге жақсы үлгі боларлықтай пайдалы челлендж болады деп ойлаймын. Сен күнде өткен айттың, күнде сәлем салмаймын дедің, иә? Бір алысқа, ата-енең алысқа кетіп, үйге келген кезде. Алғашында бір жылдай енді жаңа келін болып кеткен кезде салып жүрдім. Жоқ, кейбір үйлерде рұқсат береді екен, айналайын келін, бір үйде тұрамыз ғой, сәлем салмай, ой, деп айт, рұқсат береді екен. Берді ма рұқсат? Я саған рұқсат бермеген ғой. Бізде ондай, жоқ, ондай бізде... Жоқ, рұқсат бермеген, сәлем салмай қой деп айтпады. Иә. Бірақ сен өзіңмен өзің салмай кеттің ғой сәлемде. Өзімен өзі солай кетті, иә. Не болды? Не болды? Неге? Не болды? Ендеше, қазақ қызы қандай болу керек? Осы жайында яхат оқиықшы. Иә. Қайырлы таң, таңғы хабар ұжымы, жұмыстарыңызға сәттілік дейді, ары қарай кеттік. Қайырлы таң, сәлем салған дұрыс деп ойлаймын, сәлем салған сайын бата алады, батамен ел көгерер деп Нұрлыбаев С деген жазып отыр көрермен. Асхат хабарласқан, тағы да бір белсенді көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, эфирде сіз. Алло. Ассалаумағалейкум, ағасы. Ассалаумағалейкум.
Я қай өңірден қоңырау шалып тұрсыз бүгін? Бүгін біз Батыс Қазақстан Маңғыстауда Жаңаөзен деген жерден хабарлаттық. О, қандай керемет. Тамаша. Сіздер жаңа айтып отырсыңдар, жаңа батыста қалың мал бермейді екен қызға деп. Аха. Қалың мал бізде беріледі, беріледі. Қазақ дәстүрін ұстаймыз біздер. Мхм. Сол мен айтайын дегенім. Мен оны қайдан шығардың сен? Мен оны жерде айдаладан ауадан алып отқан жоқпын негізі. Иә. Өзіміздің бір туған, туысқан әпкеміз тұрмысқа шыққан кезде, сол батысқа тұрмысқа шықты. Қай жерге? Оралға. А, Оралды білмейміз. Енді сол кезде сол жақтан айтты, қалың мал бермейміз, қалың мал бізде жоқ деп айтты батыста. Содан кейін айтып отырмын ғой. Мүмкін олар дәл өздерінің отбасының... Жоқ, жоқ, бізде қалың мал беріледі, құдалыққа түсеміз, сырға саламыз, барлық қазақ дәстүрін жасаймыз. Соған кішкене өкпелеп қалдым. Өкпелемеңіз, біз айта береміз. Өкпелегеніңіз таңатпай. Талқылаймыз солай. Кейбір оқырмандар, көрермендер солай пікірін жібереді. Біз солардың пікірін оқимыз. Я, біз нақты бір ұстанып қалған қағидамыз емес. Яғни талқылап жатып, сол сіздерден сұрап жатқанымыз ғой, сол рас па деп. Жоқ, жоқ, ол бізде деген барлық дәстүр. Аға маған енді өкпелеп кетесіз бе сол күйі? Жоқ, өкпелемеймін, просто енді айтып атқарым. Сол менен естігенімді айтып атқанымды. Сіз мұны дұрыс жасадыңыз, біздің бағдарламаға хабарласып, расымен қалай болатын, дәстүрді ұстанатыныңызды айтқаныңыз өте дұрыс адам болды. Өте дұрыс болды. Тамаша. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, аға. Жақсы, сау болыңыз. Енді жалпы, енді Орал жақ енді батысқа жылады, дұрыс па? Шығыс Қазақстан облысы емес қой Орал саған? Батыс Қазақстан облысы. Біз енді бағана айтып отырмын, енді ауадан алып отқан жоқ болу олан кемені. Кәдің бір туысқан әпкеміз тұрмысқа шыққан кезде, біз қалың мал бізде жоқ, біз қалың мал бермейміз деп солай айтқан болатын. Мен содан кейін әңгімені қозғап отырмын. Олардай шығар, әрбір отбасы өздер жағдайына қарай келіседі ғой, екі жақ құдалар бір-бірмен. Қалың мал береміз, құдаларға кет жасаймыз, жасамаймыз деп. Енді онда өзінің отбасылық жағдайын болған кезде батыс деп айтпайды ғой, бізде батыста қалың мал бермейді деп айтпайды ғой. Олар солай айтты ғой. Бізде батыста қалың мал бермейді деп айтты. Әлде Оралда ғана сондай ма екен? Енді оралдықтар бізге қоңырау шалып, сіздер де айтыңызшы, дәл нақты Оралда қалың мал бар ма, бересіздер ме, әлде жоқ па? Ары қарай кетті, қайырлы таң, сәлем салған дұрыс дейді. Қазір қалың малға құныққандар жастардың бағын байлайды. Өзің 3 миллион деп бағалайтын қыздарға таңым бар деп жазған екен. Енді қазақ қызы қандай болу керек деп жатырмыз ғой, сая. Дұрыс қой, енді қазақ қызы деген өз бағасын білу керек. Жоқ, өз бағасын білгенде 3 миллион артық. Енді қазақ қызына, қыздарға ата-анасы 3 миллионнан да артық қаражат салады. Оқытады, қандай барынша жоғарғы оқу, білім береді. Барлық жаңдай би бар, ағылшын тілі бар, математика бар, қанша жаңдай курстарға қатысырады. Сон бәріне кекен ақшын шығару көрек басында ойы, мақсаты? Жоқ, мақсат ол емес. Яғни, қазақ қызы өз бағасын білу керек деп жатқаным ғой. Жоқ, мысалға саған Айнұр, қалың малың қанша болды сен? Хабарласқан көрерменіміз бар екен, осы сұрақты қояйық. Ау! Ассалаума ғалейкім! Ассалаума, сіпі мұнау қабырда мен қарап отырым, мен сөйлеп сатқан жақсың ғой сен? Алло, Айнұр! Ау! Қазір қосты сізді, қазір тыңдап тұрмыз. Қазақтың салтында сәлем сал деген сөз жоқ. Білсеңіз, сәлем деседі жаңадан келген келін, күйеуінің туған ата-аналасы менен сәлем деседі. Сәлем салмайды, сәлем десе десенде бұзының. Осындай сөзді сендер қашан қоясыңдар ау. Бұндай сөз өші ешқандай не қылмау керек. Олы жаңадан түскен келінің өзінің жаңағы жағдайы басын ейіп, ек қолына қылып сәлем деседі. Болды, бірақ ауыз сөз. Сәлем сал деген сөз жоқ. Ол айтайын деген... Қайдан білейік, әтеуір, бет ашарда... Нағашыларға бір сәлем, қайын жұртқа бір сәлем деп сәлем салдыртады ғой. Сал деген сөз, сәлем салдыртпайды, сәлем деседі ол, неліген түсінбесін десінде. Алло, аға! Сәлем деседі, қалай сәлем деседі, басын ейіп сәлем деседі, болды. Одан кейін ондай сөз пайдаланбау керек.
сау, сау. Өзіміз өзіміз мақарасын да шайналай. Жақсы, аға, әркімнің өз ойы бар. Аға, дұрыс, иә. Қай өңірден қоңырау шалып тұрсыз, аға? Қалың мал алады, қалың мал деген алмайды, қалың малды бермейді. Береді, бірақ ол қызбенен жігіттің жаңағы арқалай жақсы өмір сүру үшін қыздың жасауын жасайды. Оған ата-анасымен келісіп жаңағы малын береді. Ол қалың мал емес ол. Түсініп айтсаңдаршы бір сөзді. Жарайды, жақсы, аға. Ал сәлем сал деген сөзді алып тастады. Сал деген сөз ол ұят. Сәлем десе де ол тек қана болды. Аға. Жақсы, аға, хабарласқаныңызға көп рахмет. Сәлем салды, бұдан кейін айтпаңдар еш уақытта. Таң атпай ұрсамыз ба енді өйстіп? Не, мен түсінбедім. Неге ашуланып кетті ағамыз? Жоқ, не айтып отырмын, түсінбедім. Әр өңірдің өз дәстүрі бар, иә, мысалы ағамыз айтады, сәлем салу деген сөз жоқ дейді. Сәлем десу деген. Сәлем десу деген, сәлем десу, мен сенімен сәлем десе аламын мысалға. Ал сәлем салу деген... Жоқ, сәлем салу деген қалай жоқ? Қадымы тойда беташарда, иә? Қанша жұртқа сәлем салдыртады ғой енді? Мысалға сәлем салу деген бар. Сәлемді кімге салады келін? Жас келін, жалпы келіндер сәлемді кімге салады? Өзінің атасына, өзінің енесіне сәлем салады. Қайнағаларына сәлем салады. Апаларына сәлем салады. Негізі мен түсініп жатырмын ағамыздың ойы. Яғни сәлем салу деген сөз тіркесінің өзіне қарсы да. Сәлем беру керек, бірақ ол сәлем салу емес, сәлем десу деп аталу керек. Сәлем десу деп аталу керек па? Түсіндім, иә. Енді әр оқырманның көрерменнің өз ойы бар деп ойлаймын. Ол кісінікі де дұрыс. Хабарласқанына көп рахмет дейміз. Енді біліп қалдық, әр көрерменнің осындай ойы бар екен. Болды, рахмет, ашуланбаңыз, аға. Бәрі жақсы болсын. Аптаны керемет көңіл күймен бастасаңыз, апта солай өте жақсы өте, соны есіңізге шығармаңыз. Ендеше Асхатына біздің студия кішкене қызып кетті, иә, сол қызып кеткенін кішкене басайық, деп өзімізде бір демалып қалайық деген ниетпен кезекті жарнамаға берейікші. Кішкене демалып алайықшы. Жарнама көрейікші. Жарнама ұнайды маған ше. Құрметті көрермендер, хабар арнасында таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Әріптесім Айнұр Бабаева және мен Асхат Асқарұлы. Сонымен бүгінгі күннің тақырыбы қазақтың қыздары ай деген тақырып алып отырмыз. Және күн сауалы қазақтың қызы қандай болу керек деген күн сауалына жауап берсеңіздер әбден болады. Құрметті көрермендер, ол үшін қайда жазам десеңіздер, WhatsApp нөміріне жазыңыздар хаттарыңызды. Және Instagram парақшамызда тікелей эфирде отырмыз. Таңғы төменгі сызықша хабар Instagram парақшасына хаттарыңызды жазыңыздар. Және Айнұр, хаттар бар ма? Дәл сол WhatsApp нөмірінде маған хат жиналып қапты. Алматы облысы Есік қаласынан біздің тұрақты көрерменіміз Шаяхмет Құсайынұлы ағамыз жазып жатыр. Құрметті таңғы хабар, оның жүргізушісі Асхат пен Айнұр, сендерге бақыт тілеймін дейді. Менің бүгін туған күнім дейді Шаяхмет аға. 71 жылдың ішіндегі жетістігім 30 шақты кітаптың авторымын дейді. Ақын, жазушы, Қазақстанның құрметті журналисімін дейді. Құдайға шүкір шамам жетсе тағы да жазылып жатқан кітабым бар. Бүгінгі тақырыпқа қазақ қызы өте таза, пәк, ізетті, үлкенді сыйлай білу, өзінің нәзіктігі, шапағаттығылығы, табиғи сұлулығы басқа ұлттың қыздарынан ерекше екені белгілі дейді. Боянбаса да сұлу, баянмен, жібекте... Енемнің аты. Сен оқы. Боянбаса да сұлу, баянмен... Құлай оны сен енең атты жазып қойып. Қойынды қазір қайын жұртың бәрі бағдарламаны көріп отыса айтады ғой маған. Жібектер... Қазақ қызы осындай болу керек деп, өзі мақтан қойайын. Өзі мақтан қойып. Отағы да енесін айтпай. Құмбатты Шаяхмет Мұрзаны бүгінгі туған күнмен құттықтайық біздің тұрақты көрерменіміз. Шаяхмет аға, бізбен бірге болғаныңызға үлкен алғыс айтамыз. Күнде сіздердің хаттарыңызды оқып, риза боламыз. Бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын, бақытты болыңыз, деніңіз сау болсын, ауырмаңыз. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз. 30 шақты кітаптың авторымын деп еді. Шаяхмет ағамыздың кітабын оқу бізге бұйырсын. Сол арманымызға жетек. Сіздің кітабыңызды оқымыз келеді, аға. Хабарласқан көрерменіміз бар. Қабылдайық қоңырауды. Көп күттірмейік. Енеңше.
Қайырлы таң. Жібек. Эфирдесіз. Қайырлы таң. Асхат, Айнар, қалдарыңыз қалай? Жақсы апай, өзіңіз қойсыз. Сәлеметсіз, сен күл ханым. Жұмыстарыңыз сәтті өтсін. Рахмет. Мен қызылордадамын ғой. Ау? Айнардың жерлесімің. Иә, асхаттың да. Екеуміз де қызылордадамыз ғой. Қызылордадансыз ба? Иә, иә. Қай жерінен? Қай жерінен? Өзімнен. О, мен де өзіненмін. Мен де өзіненмін. Сендерді қатты жақсы көремін. Рахмет. Екеуіңді жақсы өткізесіздер программаны. Рахмет, апай. Енді бүгінгі тақырып бойынша ойыңыз қандай? Қазақ қызы қандай болу керек? Қазақ қызы өте жақсы болу керек, тәрбиелі болу керек. Аха. Иә. Ата-анасын сыйлау керек. Иә. Дұрыс. Иә. Пікір қалдырғаныңызға үлкен рахмет, апай. Аман болыңыз. Күніңіз сәттілікке толы болсын. Рахмет. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Иә, қазақтың қызы бір сөзбен айтқан кезде жақсы болу керек. Болды. Одан артық әңгіме қажет емес апайымыз үшін. Мына жақтан бір хат оқи кетейін. Маған бір оқырман сұрақ жіберіп жатыр екен. Оқиыншы. Айнұр, Асхат, қайырлы таң. Өзге елдің қыздарын қатар қойсақ, біздің елдің қыздары ең әдемі. Айнұр ханым, сізден сұрайыншы, қыз баланың қысқа кигені дұрыс па дейді? Жалпы қыздар өзін еркін ұстау үшін кие ме, әлде ер адамдарға ұнау үшін бе дейді Жантөре Талғардан. Жалпы негізі қысқа кигенге мен қарсымын. Қойш. Таң қалдырдым ба сені? Иә. Қойшы. Қысқа киген дұрыс емес. Неге? Шашын жайса енді болады, әдемі, бірақ қысқа киген онша дұрыс емес. Барынша ұзын, әдемі көйлек киген қыздарға жарасады. Сосын шалбар кигенде де қыздарға көп қажет емес сияқты. Шалбар кисе қыз бала өзінің нәзіктігін жоғалтады. Көбіне тіпті байқаймын, жүрген ортада бір күні көйлек киіп шықсаң, ер адамдар, мә, қандай әдемі болып құлпырып кетіпсің деп, ер адамдарға да әйел адамның нәзік болып көйлек кигені ұнайды. Өзің шалбар киіп жүретініңше? Енді ыңғайлы болу үшін андасында күнделікті өмірде киеміз ғой. Ал бірақ арасында көйлек киіп тұрған дұрыс. Жоқ, көйлек, иә, әрине қыз балаға көйлек әдемі жарасады, жабық киінген дұрыс қой негізі. Айнұр, жалпы деймін да. Неше түрлі технология дамып жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Кір жуғыш машинан шығарған адамға алғысым шексіз ғой. Себебі? Неге, ой, неге? Дәл осы кір жуғыш машинасын шығарғаннан кейін, әйел адамдар белсенді болып, қолдары босап, әртүрлі жаңағыдай әлеуметтік жұмыстарға араласа бастаған екен. Қойш? Иә, сол кір екен, үйдегі жиналған кір қаншама өнерлі, иә, пысық, сондай әйелдердің қолын байлап отырған сол үйдегі кір екен. Онда қазақтың қыздары, келіндері қазір барлық нәрседен босады десе, онда иә, кір жумайсыңдар, барлығын жағы кір жуғыш машиналарын жуады, ыдыс жумайсыңдар, ыдыстың барлығын жаңағы ыдыс жуғыш машина жуады. Барлығы емес қой, енді ол қалада, бірең-сараң үйде жаппай барлығы деген. Жоқ, бұл әңгіме неге қозғап отырсың мысалға осы тұста? Бұл әңгіме неге? Бейнематериал ма? Бұл әңгімені неге қозғап отырмын? Себебі, айтып жатырмын ғой, талай өнерлі қыздардың қолын байлапты осы кір. Үйде жиналып қалған кір. Ал кір жуғыш машина пайда болды, мысалға мен де кірімді жуып отырмаймын, қазір келдім де хабар арнасына бағдарламаны жүргізіп отырмын. Сол сияқты қазақтан талай өнерлі қыздар өздерінің армандарын іске асырып, тамаша бір қызметте, тіпті қазақ елінде ғана емес, шетел асып, шетелді де бағындырып отыр екен. Оларды атамауға болмайды. Солардың бірі, мысалға, Алтынай Асылмұратова есімді биші балерина, Ресейдегі Санкт-Петербург қаласындағы Ваганов атындағы орыс балет театрының білдей көркемдік жетекшісі екен. Негізі басында прима балеринасы болып бастады, ал қазір көркемдік жетекшісі. Көркемдік жетекшісі деген. Сонымен қатар Forbes журналының нұсқасы бойынша Ресейдегі 20 ең үздік топ менеджердің қатарына біздің өзіміздің қазақтың қарагөз қызы Гүлжан Молдажанова есімді ару сол 20 үздік топ менеджердің қатарына еніп тұр екен. Айнар, және анау волейболшы қыз бар ғой, Сабина Алтынбекова. Yeah, yeah. Сол да бір Американың ба, қай жақтың? Енді ол әлемдегі. Әлемдегі ма? Әлемдегі. Әлемдегі ең әдемі 100 адамның қатарына енген. Ол тіпті ең әдемі, ең сұлу спортшы болды ғой.
Елдің қанша жанкүйерлердің назары сол өзіміздің қарагөз Сабинада болды. Қанша жігіт оған ғашық болды. Сабина Алтынбекова. Сол үшін волейбол ойнап кетті ғой бәрі. Қандай керемет. Әлемдегі ең сұлу спортшы қыз болды ғой. Қазір енді әлемдегі ең әдемі 100 адамның қатарына енді. Мысалы, біз ол қатарға енбейді де шығармыз ендігі. Жігіттерден де енді ғой. Азамат. 91. 91 тобындағы Азамат деген жігіт. Қандай еді? Эйс. Эйс. Аз ба? Эйс. Эйс шығар. Эйс. Сондай ғой. Сол жігітте мысалға әлем 100 әдемі ер адамның қатарына енді мысалға. Иә. Жалпы Асхат. Сен өзі қанша емей деуасын сол қатарға. Қазақ киносы да дамып жатыр дейміз ғой. Күннен күнге жаңа туындылармен толығып жатыр. Қазақтың батырлары болды. Қазақ кинематографиясында қазақ қыздарына арналған өте кинолар көп, е? Мысалға, Мәншік жайлы, Алия жайлы кинолар бар. Тамирис, Ақан Сатаев түсірді Тамирис. Сонымен қатар Анаға апарар жол, Тақиялы періште барлығы қазақ халқындағы қызбаланың ролі, ананың ролі соған арналатын кинолар. Және де біздің киномыз тағы да бір жаңа туындымен толығып жатыр екен. Қандай? Күні кеше сол киноның тұсау кесері өтіпті, сол қызбаланың ананың роліне, яғни қоғамдағы роліне арналған. Енді соны қандай кино деп жатсың ғой? Бірге тамашалайық сол бене материал, сол жаңа түсірілген кино жайында. Сүйінші, Қазақстанда жаңа кинокартина жарыққа шықты. «Большая маленькая жизнь» деп аталатын фильм еліміздің барлық кинотеатрынан көрсетіле бастады. Фильм режиссері Жеңіс Тұматаев. Басты рөлдерді сомдағандар Санжар Мәди, Әсел Қалиева, Жандос Айбасов және Төлепберген Байсақалов та бар. Фильмге актерларды таңдауда біраз күш жұмсадым. Әсел Қалиева, Жандос Айбасов, Санжар Мәди, Сергей Погосян, Ирина Ажмухамедова атты актерларымызға үлкен алғысымды білдіремін. Өте ауыр фильм болды. Әсіресе, басты рөлді сомдаған Әсел Қалиева рөлін асқан шеберлікпен алып шықты десем болады. Посвятили этот фильм в целом. Бұл фильм әйел қауымына, біздің аналарымызға, әпке қарындастарымызға, жұбайларымызға арналады. Сол себепті де бұл туынды барлық көрілменге ұнайтынына сенімдім. Өйткені, біріншіден, фильмде көптеген әлеуметтік мәселелер көтердік. Екіншіден, киноның жалпы философиясы да қызыққа толы. Фильмде еліміздің Барыс хоккей клубы өнер көрсетеді. Түсірілімге осы клубтың негізгі ойыншылары қатысқан. Бұл кинотуынды қазақ киносының дамуына үлкен серпін береді дейді мамандар. Құрметті көрермендер, таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Сонымен бүгінгі келіп түскен хаттарға кезек берейік, Айнұр. Мында WhatsApp-қа бір хат келіпті. Қыздар ай, қиылған қасын, қандай ашықты салмам, ойын мөлдіреген қалқамай, маска шоу есіме түсіп кетеді дейді. Қыздар айды қатырған әміре біз үшін чемпион дейді хабар арнасында. Қыздарымыз қазақ қыздары аман болсын дейді Мұхтар Жаркент қаласынан. Маска шоу демекші, қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта. Айтпа, кім екені? Айтамыз бәлде. Айтамыз. Маска шоуының жеңімпазы келеді. Мүмкін кешегі бағдарламаны өткізіп алып, жеңімпазы кім болды екен деп жатқан көрерменімізде бар шығар. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Кешегі хабар арнасында барша көрерменнің интригаға толы кәдімгі бір қызығып қараттық қой негіз бәріміз. Сол маска шоудың бүгін жеңімпазы келеді және продюсер келеді тұрсыз қой. Алдағы уақытта бізден бірге болыңыздар. Асхат қоңырауды қабылдай, Қарағанды облысынан Амина ханым хабарласып жатыр екен. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Мен мына жүргізуші Айнұр қызымның айтқан сөзіне қарсымын. Қазақ қыздары шалвар киген нәзіктікті жоғалтады дейді. Неге нәзіктікті жоғалтады? Жоғалтпайды. Ашық тесік жүргеннен, күндікті ашып жүргеннен, қысқа кигеннен көрі шалбар киген өте дұрыс. Біріншіден сәнді, екіншіден жылулық, заманауи киінген дұрыс деп ойлаймын. Оның ешқандай өтендігі жоқ. Ал екінші айтатыным,
сәлем салу туралы. Ол тойда сәлем салу, келінің бетін ашу, ол бір бөлек нәрсе. Менің мысалы, Ұлытау ауданында Исламқұл деген бауырым тұрады. Келінім үміткер. Сол мен барған сайын маған сәлем салады. Ал енді біз наурыз айында бауырымның баласы үйленді. Бекзат деген келінім Айнұр. Кеше ғана қонақта болдым, есікті аша салысымен сәлем салып жатыр. Қандай тамаша. Ол деген үлкенге құрмет, сый. Қазіргі заманның қыздарының сәлем салуды білгеніне мен өте қуаныштымын. Ал үшінші айтарым, қазақ қыздары қандай болу керек? Қазақ қыздары қарапайым болу керек, биязы болу керек, көркем болу керек, үлкенге деген сый құрмет болу керек. Тамаша. Ал мен айтайын дегенім осы. Иә, хабарласқаныңызға көп рахмет. Менің айтқаным, әрине, шалбар кигенге қарсымын деген жоқпын. Яғни, көйлек кисе, қыз бала... Нәзігірек көрінеді дедің ғой. Қыз бала өзіне тән, ерекше сұлу болып кетеді дегенім ғой. Енді бір хатты... Жылама. Бір хатты оқи кетейін. Біздің тұрақты көрер... Бөлмеңізші мен Асхат Мырза. Біздің тұрақты көрерменіміз Сая Аяпбергеновадан келген хат. Нұрсұлтан қаласынан. Тек жалпы қыздарға емес, дәл таңғы хабардың тұрақты көрермендері болып жүрген қыздарға сәлем жолдаймын дейді. Қандай тамаша. Аққу қыстай қанат қағып самғаған, адал жолмен арам іске бармаған, адамдықты жаны сүйген қашаннан, бақыттана таңғы эфирден қалмаған дейді. Қандай тамаша. Атыңнан айналайын Наскен деген сенің ісіңе жақсы баға берем. Таңғы хабарға қонақ боларсың болашақта. Үміті зор режиссер Жандос Мырзаның саған деген дейді. Әншісі айтыскері WhatsApp-тағы талай қиын істерді құрықтады. Айдана алдында талай істір, болашақта жандырар үміт отты. Еркетай қыз оқитын, өрнектеп тоқмат оқитын, ән айтып биде билейтін ағерке кішкентай қызымыз дейді. Ажары да әдемі, ибалы ол өнерлі, жадыра қыз күн нұрын төгіп тұрды үнемі дейді. Қандай тамаша, көрдіңіздер ме? Қымбат көрермен, біздің таңғы хабардың бағдарламасының оқырмандары қандай белсенді. Шетінен өнерлі қыздарымыз бір-біріне өлең жолдарын арнап жатыр. Айнұр, мен саған бір сұрақ қойсам болады ма? Иә. Жалпы қазақ қызы қандай болу керек деп жатырмыз ғой бағанан бері. Жалпы қазақ қызының көлік айдағаны дұрыс па негізі? Қарсысың ба? Бұл сұрақтың жауабын мен жарнамадан кейін айтамын. Қымбат көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Эфирде жарнама. Өмір осы. Жауап берем. Құрметті көрермендер, таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғаса да. Сонымен Айнұр, мен жаңа сұрақ қойған болатынмын. Негізі қыз балалардың көлік айдағаны дұрыс па деп. Негізі өзім қарсымын негізі қыздардың, қыз келіншектердің көлік айдағаны. Неге десең, қалада қыз келіншектер көлік айдаса бір қобалжып айдайды. Бір андай көлік апаты дегеннің барлығы сол қыздардың кесірінен болатын сияқты менің ойымша. Асхат, менің ойымша сенің осылай сұрақ қоюыңның өзі бір ақымақтық. Қыздардың көлік айдағаны дұрыс па? Неге ақымақтық? Неге ақымақтық? Айдайды, неге айдамайды? Неге айдайды? Неге айдайды? Қыздар статистика бойынша ер адамдарға қарағанда ұқып тұрақ айдайды. Себебі оларда өзін-өзі сақтау жаңадай инстинкті дамыған. Ер адамдар ғой керсі? Өзін-өзі сақтау инстинкті. Өзін-өзі сақтау. Сонда көлікті ер адамдарға қарағанда қыздар жақсы дейді деп тұрсың ба? Ер адамдар ғой көбіне жаңадай көлікті бұзып, өзіне көп сеніп қалатты. Бұны алдағы уақытта қазір мен көрермендерден сұраймын қазір. Көрермендер жазыңыздар, жалпы қыздардың көлік айдағанына қалай қарсысыз ба? Ойларыңыз жазыңыздар. Айнұр айтады, негізі ер адамдарға қарағанда қыздар жақсы дейді дейді. Мен оған қарсымын ер адамдарға дейді. Қазақ қызы білсең, көлік түгіл ұшақты да айдайды. Қой, мынауың артығы. Қазақ қызы дегенде
Екінші дүниежілік соғыста қазақтан шыққан жалғыз әйел ұшқыш Хиуаз Доспанованы алсақ болады, е? Және сол Хиуаз ханымның ізін жалғап келе жатқан көптеген ұшқыш қыздарымыз бар, е? Соның бірі бүгін бізге қонаққа келіп жатыр екен. Ендеше қымбатты көрермен, назарларыңыз экранда болсын. Біздің қонағымыз жайлы ұшқыш қазақ қызы жайында бейне материалға назар аударайық. Көреші қызық екен мұны. Қазақта өзінің білімімен, батырлығымен көзге түскен қыздар аз емес. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз көпшіліктің жүрегі дауаламайтын ұшқыш мамандығын таңдаған әру. Ендеше бүгін осы мамандықтың қырсырын бірге тамашалайық. Ләззат Шырынтай, Түркістан облысы Шардара ауданының тумасы. Ол Азаматтық авиация академиясының түлегі. Ләззат ұшар алдында ең әуелі медициналық тексеруден өтеді. Одан кейін ауа райы ұшуға лайық па, жоқ па, соны бақылайды. Бұдан соң ұшақты міндетті түрде тексеріп шығады. Мында масласын тексереміз, оны бізге бірақ техниктер тексеріп береді, но өзіміздің қауіпсіздігіміз үшін тексеріп алатын боламыз. Сонымен қатар мына жерде двигатель болады, самолеттің винт болады. Винттерде ешқандай зақым келмеген бе, әр ұшқан кезде, например, құстар соғылу мүмкін, басқа да болу мүмкін, сол үшін жақсылап тексеріп аламыз. Ұшақты әбден тексеріп алған соң, диспетчерге радио арқылы жоспарды айтып, ұшуға келісім алады. Міне, осыдан соң ғана ұшуға рұқсат. Біз қазір ұшуды бастағалы отырмыз. Менде қобалжу сезім, өйткені биіктіктен қорқам. Ләззат, қазір мен сізге сенем. Маған сенсеңіз болады, себебі бізде Азаматтық авиация академиясында адамдардың қауіпсіздігі үшін бізді 200 сағат ұшқызып дайындады. Қорқпасаңыз болады. Ал, сәттілік бізге. Азем вышка, борт Cessna 201, разрешите предварительный. Бүгінде ерекше мамандықты еленіп отырған аруымызбен ұшақ ішінде сұхбаттасты. Жалпы не істеу керек осындай сіз сияқты ұшқыш болу үшін? Ең алдымен айтар едім, қазіргі ОБТ тапсырылушы балаларға айтайын, тілді жақсы меңгеруге, физика, математика, сонымен қатар пунктуальный адам болу керек, и денсаулығына өте қарау керек. Болашақта осы Азаматтық авиациясында өзімнің қыз баласы көп адам білмейді ол бар екендігін, қазақ қыздарының да осындай қолынан келеді ұшу деп дәлелдеу, сонымен қатар мұқты капитан болу, ел жерді аралап, атанама осындай керемет жерлерді көрсету. Ләззат Инстаграм әлеуметтік желісінде ұшқыш қыз атымен көпшілікке танымал. Мамандығының қызығы мен шыжығын айтып, блог жүргізеді. Сондай-ақ, бос уақытында өлең оқығанды ұнатады. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қалпысыз қалай айтқан қайран бабам. Бүгін ұшқыш қыз Ләззат Шырынтайдың қызыққа толы мамандығымен арнайы таныстық. Әуеде ұшақты басқарған қазақтың қайсар әрі дара қызы міне осындай. Сәлем, етсіз бе? Сәлеметсі. Қайырлы таң, қалайсыз, көңілігіңіз қалай, барлығы жақсы ма? Шүкір Аллаға, бәрі жақсы. Жоқ, мен риза отырмын негізі. Асат, деймді, сен отырсың мұнда өзінше бағдарламаны жүргізіп, ал Ләззат ұшақты жүргізеді. Ай, мен қыздардың көлік айдағанына қарсы отырмын ғой мен, сөйтсем ұшақ айдайды екен. Ал көлік айдайсыз ба машина? Қазірге жоқ. Айдау білесіз? Негізі бірақ айдау білесіз? Қатты меңгермесем де, бірақ кішкене білемін. Ой, мынау қызық екен. Ұшақ айдай алатын адам машина дейтін жер. Әлде ұшақпен келдіңіз бе қазір? Әлі қызыққан жоқ машинаға. Бірінші ұшақ, сосын барып. Сіз негізі анау жердегі кептелістен шаршап кеткен шығарсыз, сонымен ұшаққа отырып кеттім деп. Негізі рахат қойғанда кептелісің, барлығына шаршап, аспанда жүрген. Аспанда пробка, гай жоқ қой. Иә. Емін еркін дейсіз ғой. Қандай керемет. Негізі осы мамандықты неше жыл оқыдыңыз? Қалай келдіңіз? Қалай қызықтыңыз осы мамандыққа? Негізі шынымды айтатын болсам, бұл мамандыққа байқаусызда деймін ба? Түсіп кеттім. 5 минуттың ішінде қабылданған
шешім болатын. Енді дағы жаңа қайсы грант қайдан шығады? Иә, сол сұрақ қой. Досымды көріп қалдым, қайда тапсырасың? Осында тапсырам, давай кеттік деп түсіп кеткен, бірақ білген жоқтығым, осы ұшқыш мамандығы екен. Кейін түскеннен кейін барып, қош, мен ұшқышқа түстім ба деп. Сондай жағдайлар болған. 5 жыл оқыдық академияны. 5 жылдың ішінде 2-ші курстан бастап бізді тренажерлық ұшақтарда өз үлкен кішкене самолеттер, 2 адамдық, 4 адамдық самолеттерді бізді үйретті. Қазіргі таңда 200 сағат көкте, 70 сағат жерде дайындықта сағатым бар ұшқан. Өкінбейсіз бе дәл солай, өмір сізді солай әкелгеніне? Ортаға жайғасыңыз? Жоқ. Қайта өте қатты қуанамын. Осы менің жолым байқаусызда болса да авиация жолына түсіп кетіп, керемет үлкен Қазақстанның әдемі жерлерін көріп жүргеніме өте қуаныштымын. Солай. Ал қорқыныш сезім болған шығар басында? Қалай? Қалай жеңдіңіз? Қорқыныш сезім, шынымды айтсам, алғаш аспанға көтерілгенде, бірден басқаша әлемге кіріп кеткендей болып, барлығын ұмыт кеткендей болып, сондай сезімде болдым. Бірақ қиыншылықтар тек қана бізді үйретіп болғаннан кейін белгілі бір сағаттарда жеке ұшуға жіберіп, жеке самолет өзіне жіберіп, аспанға ұшыруға жіберіп, сол кезде ғана кішкене болмаса, үйреніп кеткеннен кейін бәрі оңай сияқты көрінді уже. Бірақ әрине оңай емес мамандық, себебі ол жерде сен бүткіл дене мүшеңмен қызмет етесің, например, құлағыңмен диспетчерді тыңдап, оның бізді... Дәл мен сияқты ғой, мен де сол ұшқыштан кемшілігім жоқ. Қой сен, мұнан өзіне ашуланып, неғып жауап қайтар болсын, қой сен ұшқыш болсаң, алаңсыз ұрсып... Бізді басқаратын диспетчер болса, олар бізге қайда баратымызды, бағытымызды көрсетіп, солардың айтқанын жасап, диспетчерімізден құлақпен естіп, көзімізбен алдымызда тұрған барлық приборияларды көріп, басқарып, жылдамдықты, биіктікті, барлығын бір қалыпты ұстап отыру. Сонда жылдамдықтың бәрін басқарып отыратын солар ма негізі? Жоқ, олар бізге жылдамдықты емес, бізге биіктік береді, биіктікті айтады, осындай биікте ұшыңыздар деп. Яғни ауа райына байланысты айтады. Ауа райына байланысты, келесі бортқа байланысты. Алда встречный борт шығып қалмау керек. Қолымызбен ұштырып алып ұстап, бір қолымызбен газ дейді ғой, бұлай айтқанда бізде басқаша деп. Газды ұстап, барлығы аяғымызбен педальмен басқарып, бүткіл дене мүшемізбен ауызбен докладывать етіп диспетчерге. Бүткіл дене мүшемізбен басқа әлемге кіріп кетіп, ұмытып кету деген мүлден болмайды. Бар ойымыз полетте ұшып, только дұрыс қонып, дұрыс ұша білім. Сонда айта жағы ұшақпен келе жатқан кезде алдарыңызда бір жол бола ма? Қалай ол бір жолмен жүру керек па әлде? Әлбе кете берсе бола ма жан жаққа? Жоқ, негізі бізде курс деген болады. Например, жер доңғалақ болса, 360 градус болса, бізде дәл солай курс 360 градус. Доға дөңгеленді, иә? Например, айтатын болсақ, если Шымкент қаласы оңтүстік жақ, бір 180 градуста тұратын болса, біз 180 градусқа бұрыламыз. 180 курсының градусын аламыз да, солай ұшатын боламыз. Әрине, оның бәрі біздің диспетчердің нұсқауы бойынша, барлығын жасаймыз рұқсаты бойынша. Ал сіз сонда қандай ұшақ, пассажирлік ұшақ айдамайсыз әлі? Бізге оны үйретті. Airbus 320 ұшағының тренажерін үйретті. Оған дейін бірақ 2 адамдық, 4 адамдық тренажерный самолеттерде Алматы, Астана, Қарағанды, Шымкент қалаларында ұштық. Енді мынау үйреніп жүрген кезіңізде бір апаттық жағдайлар болған жоқ па? Бір қорқыныш болып сол кезде бір енді істеймін, қалай істеймін деген сәттер? Болды, ондай міндетті түрде болады. Себебі ондай апаттық жағдай деп айтса да, ну қалай айтса да болады, бірақ солай жағдайлар келе берсе, сіз көбірек тәжірибе жинайсыз. Бір рет болған болатын бізде. Осы Талдықорғанға ұшатын болатын біз. Талдықорғанға көбірек ұшып қойдық біз неден берілген сағаттан. Көбірек ұшып қойдық та. Бізге берілген сағатқа байланысты топлива дейді ғой. Топливаны солға өлшеп қоятын болады. Қайтып келе жатырық Талдықорғаннан. Сөйтіп бізде бірден бұрындайдыға қонамыз. Қиын болып кетті. Біздің самолет қонуға ешқандай дайын емес, және оның ограничениесі болады ғой, осындай погодада қонуға болады. Жанармай бітіп жатыр дейсіз. Жанармай бітіп жатыр. Біз деген алдымызда самолет ұшып үлгерді, қонып біз келе жатқанда қиын болып кетті.
сосын не істейміз, не істейміз деп, инструктор маған ойындама қаз бетеміз деп, жанымызда әр жерде Қазақстан осы ұшып жатқан жері Запасной аэродром деген бар. Сол жерде еще соның алдына жаңбыр жауған екен. Паласа жер лай барлыға. Сөйтіп біз кез келген жеріне сол Запасной аэродромның қондық, ол бірақ қараусыз қалған аэродром. Яғни ол жерде асфальт жоқ. Асфальт жоқ. Жай тегіс жер болды. Шөп кәдімгі дала. Сол жерге қондық, күттік. Мен жауынның басылған, құйынның басылған. Сосын хабарласып бардық аэродромға, қондық, Аллаға шүкір, аман есен. Бірақ уже жаңа топливан ашып қарасақ, жоқ ішінде уже. Бір андай чудо дей ма, қалай, сондай сияқты жағдайлар болды. Қарағанда шыққанда сондай GPS отказ беріп, туман болып кетіп, артқа қайтқан кездер болған, сондай сияқты. Ал енді жалпы қыз ретінде қыз бала болып ұшқыш болған қалай екен? Жалпы білеміз, Тоты Амирова деген бар қазақтың ұшқышы, өзі бірең сараң шығар. Қалай екен? Ерекше елдің назары сізде ма әрқашан? Елдің назарынан бұрын өте үлкен жауап кершілік таласын қыз баласы. Әлде бейтіп жоғардан мен сінбей қарайма ер адамда? Мұндай жоқ па? Жоқ, бізге барлығына теңде қарайды. Сен қызсың ба, ұлсың ба, бізде айтатын инструкторларымыз. В авиация женского рода нет, депші. Біз барлығын принял, готов, деп барлығын қыздарды... А, солай жауап бересіз? Солай жауап береміз. Қыздарды нәзік екен ғой, немесе, ой, паблашқа жасайын, деп ондай мүлдем жоқ. Ұрсатын кезде қатал, өте қатал. Ұрсы балады, қатер жасызан бәрін. Как әскери адамдарды қалай дайындады, дәл солай дайындады. Ал бірақ ұшқыш болу үшін әскерге барудың қажеті жоқ, міндетті емес пе? Ол әскер... Ол да бір дайындық қой. Военный авиация бар қой, Ақтөбе қаласында. Біздікі азаматтық авиация. Ләззат, негізі өзіңіз тұрмысқа шыққансыз ба, тұрмыс құрмасыз? Ой, басталды. Ә, енді сұрау керек қой енді? Жоқ, тұрмыс құрмаған. Қойыңдар, бүкіл ел қарап отыр. Мен ең алдымен бірінші осы карьерамды жалғастырып алайын, сосын барлығын үлгерем. Жоқ, конечно, тұрмысқа шықпайсыз. Аспаннан іздеп жүре берме, жерден іздесеңші жігітті. Өз аспанда жүріп жүрген біреу табылады. Асхат, өкінішке орай бізге уақыт шектеулі. Ләззат ханым алтын уақытыңызды бөліп, арнамызға келіп, барлық ұшқыш болудың құпия сырларымен бөліскеніңізге көп рахмет дейміз. Сізде көрерменімізге таңғы тілек жолдайтын мүмкіндігіңіз бар. Екінші камера қарап, тілек жолдасаңыз болады. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Менің ертең туған күнім тұғын. Ертең шақыру керек еді сонда сізді. Сонымен қазір ата-анама рахмет айтып өтсем де. Әрине. Анашым, әкешім мені көріп тұрған болсаңыздар, сіздерге алғысым шексіз осы жарық дүниені маған көрсеткендеріңізге. Сонымен қатар менің ата-анам, мен қандай таңдау жасасам да, әрдайым қолдап, жанынан табылған кісілерді. Қарсы болмайды. Иә, сіздердің барларыңызға шүкір, мен сіздерді жақсы көрем, мені дүниеге алып келгендеріңізге алғысым шексіз. Мен сіздердің үміттеріңізді ақтайтын боламын. Андай, тамаша, Ләззат тіпті толқып кетті ғой, мен сезіп тұрмын, мына жерде дауысы дірілдеп, көзі мөлдіреп кетті ғой. Бағдарламамызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Қазақ қызы қандай болу керек деген кезде, ұялмай, міне деп көрсететіндей екен, Ләззат. Үлкен рахмет, аман болыңыз. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар, ал қазір эфирде жарнама. Қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзі, қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Қыз өссе елдің көркі деген сөзі, қапысыз қалай айтқан қайран бабам.
Намысын бермеу үшін жатқа қолда. Жарай Тасхат, эфирдің уақыты. Арулар аз болды ма, атқа қонған. Ерліктің қосқан аты деп білемін. Аяулы Әлия мен мәншігімді. Түф, тамаша. Ерліктің қосқан аты деп білемін. Аяулы Әлия мен мәншігімді. Сыйлаған сен атамыз. Деп кете берді мен әндерім. Я, құрметті көрмендер, сонымен бүгінгі тақырыпты тағда естеріңізге сала кетейік. Қазақтың қыздарай деген тақырып алып отырмыз және күн сауалы қазақтың қызы қандай болу керек деген сауалнама қойып отырмыз. Соған жауаптарыңызды күтеміз, құрметті көрермендер, және қоңырау шалыңыздар. Иә, қоңырау шалған белсенді көрерменіміз бар екен. Онда қабылдайық. Иә, қабылдайық. Қайырлы таң. Сұлтан қаласынан Кәрім мырза, қайырлы таң. Иә. Ассалаумағалейкум, хабар арнасы. Қайырлы таң. Мен бірінші рет естіп тұрмын, есімдеріңізді ұмытып қалдым, мен кешірім сұраймын, әрине. Ага. Нұрсұлтан қаласынан Кәрім ағатай. Әрине жақсы тақырыпты қозғап жатсыздар. Мынау қазақ қыздарына сай мінез құлық бәрі мынау ағалар атының апалар айтып жатыр ғой барлығы. Енді мен өзімнің ойым, менің жақсы көретін Бибігүл Төлегенова апамыз бар, анамыз екші. Қазаққа сай 91 жаста, онан кейін ұнайтын өзінде Розар Маева, Мақпал Жүнесова, Майра Ильясова. Онан кейін енді барлығы егіліп айтуға болмайды ғой, көп қой, елу да елу. Қазағымыздың бар ару қыздары ол қалай десем екен енді білмеймін. Өздеріне сай мінез құлқы, мына өздеріңіз айтып жатсыздар барлығы да. Керемет, жақсы барлығы да. Тамаша, яғни әр қыз өз мінезіне сай, ерекше болу керек дейсіз ғой. Ерекше ойын барлығын айтуға болмайды. Заман солай ғой, заман. Заман солай. Себебі қазір заманы өзгерді, ескіні қазір алдына салып қоюға болмайды. Қазір өзіне заманына сай бәрі жарасады, меніңше де өз ойым. Оны айтуға болмайды. Аналар болмаса не болады, мысалы үшін қазақтың санын көбейсін, анандай мінез құлықтарын қойсын. Иә, тамаша. Ақылды алсын, иә, деген ғой ғой. Түсінікті ойыңыз, түсінікті аға. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Бізбен бірге болыңыз. Үлкен рахмет аға. Әр қыз бала өз ерекшелігіне тән, өзінің жаңағыдай ақылына көркі сай болып, ерекше болып жүру керек дейді. Яғни оны жаңада шектеуге қоюға болмайды дейді. Шектеу қоюға болмайды дейді ма? Иә, жалпы Асхат айтып жатсын ғой, қыздардың көлік айдағанына қарсымын деп, ал қыздардың жаңада селфи түсіруіне қалай қарайсың? Үнемі қыздардың тіпті соңғы кездері тұрмыс тіршіліктен емес, телефоннан қолдары босамайтын сияқты, иә? Иә. 100 сурет түсіріп, оның елуін өңдеп. Жоқ, енді бұл енді телефонға суретке түсіруді енді қыздарға болмайды деген әңгіме енді оны айтпай қояйық енді. Неге? Не істейсің оны? Енді суретке түсіруді әр нәрсенің өз маман айналысында, мысалы біз жүргізейік, алмастар ән айтсын, ал суретке түсірумен фотографтар айналысында. Фотографтар? Иә. Қазір алмаз айтады да неге ән айтып отырсыңдар онда дейді ғой қазір. Ендеше қымбатты көрермен, назарларыңыз экранда болсын, жас фотографтар жайында бейне материалға назар аударайық. Бірге көрейік. Жаздың алғашқы айы Алматы қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары үшін қызыққа толы болды. Олар әлемдік танымал National Geographic журналының фотографы Георг Людвигтің тегін өткізген фотошеберлік сабағына қатысты. 5 күнге ұйымдастырылған лагер алғаш рет Назарбаев зияткерлік мектебі мен әлемге танымал қазақстандық National Geographic журналының ұйымдастыруымен өткізілді. Бұл жаздық лагерге республикадағы 20-ға жуық Назарбаев зияткерлік мектептерінен 40-тан аса дарынды оқушылар қатысты. Well.
We can go to the yard where the green is. You can go. Фотокемп 2021 дәрісіне қатысушылар National Geographic журналының фотографы Георг Людвигтің мамандығының қыр-сырымен танысты. Калифорниялық фотошебер өзінің фото әлеміне жасаған алғашқы қадамдары туралы баяндап, үздік жұмыстарын көрсету арқылы фото түсіру ерекшелігі жөнінде де толыққанды айтып өтті. I started to work for National Geographic USA. Бастапқыда мен политология және неміс әдебиет мамандығы бойынша білім алдым. Бірақ кейін фото әлемімен мені ерекше қызықтырып, осы іспен кәсіби тұрғыда айналысыма түрткі болды. Жақсы әрі әдемі фотосуреттер адамның көңілінен шығып, халыққа әсерлі эмоция қалдырады. Сондықтан да мен сурет арқылы өзгелердің эмоциясын, көңіл күйін көрсетуге тырысамын. Әлемнің әрбір 8 адамы оқитын әйгілі National Geographic журналының қызметкері Георг Людвиг әлем бойынша саяхаттап, сол елдердің мәселелерін, тұрғындардың тұрмыс тіршілігі мен әлеуметтік жағдайын фото арқылы көпшілікке жеткізеді. Калифорниялық фотошебер сонымен қатар ұстаз, спикер, Minds T-Suits, Sleeping Us және The Long Shadow of Chernobyl фото кітаптарының авторы. What attracts you in Kazakhstan? I find Kazakhstan. Маған Қазақстан халқының қонақ жайлығы ұнады. Себебі адамдар өте мейірімді, дарынды. Оқушылармен кездескенде байқағаным, жастар білім алуға құмары, әрі олардың әрқайсысы өнерлі екен. Жалпы әрбір салада білікті маман болу үшін сол мамандықты ішкі жан дүниеңмен жақсы көру керексің. Кадрдың әдемі шығу маманның өз қолында. Негізі бұл жолы оқушылармен өткен кездесуім өзіме де ұнады. Танымал фотографтан білім алған Назарбаев зияткерлік мектеп оқушылары тегін дәрістен алған әсерлерімен де бөлісті. Мен бұға дейін фотокамера, профессионалды фотокамера арқылы түсіруді мүлдем білмейтін, тек қана авторежимді қоятынды түсіре беретін. Бірақ бізге үйретті, яғни диафрагма, задержка, гриб, сол сияқты ұғымдарды түсіндіре отырып, бізге қалай жақсы және профессионалды суреттер жасауға үйретті. Жалпы фотокамп 2021 лагері өте сапалы және де қаныққан білімге толы бір оқу лагері болып табылады. Курс туралы жалпы, курс өте қызық өтіп жатыр. National Geographic журналының фотографы өткізген сабақтан оқушылар ерекше шабыт алғанында атап өтті. Қазақстан халқының қонақжайына тәнті болған Георг Людвиг болашақта Қазақстанға тағы қайта келгісі келетінін жасырмады. Я, құрметті көрермендер, Айнұр, енді бағанан бері айтып жатырмыз. Жалпы қазақ қызы қандай болу керек? Қазақ қызының боянғаны дұрыс па деп айтып жатырмыз. Сен осы бағдарламаға, неге осы бағдарлама басталғалы, Айнұр, неге боянып шығасың, боянышық болу болмайын ма деп жатырмын. Жалпы Мұқағали Мақатаевтың өзі қарсы болған екен ғой. Неге? Мұқағали Мақатаевтың өзі қыздардың боянғанына жанды қарсы болған екен. Тіпті өлең де шығарып кеткен екен. Мәссаған дейсен басы, білесің ғой? Жатқа білесің ба ол өлеңді? Енді білем, әрине. Айтып берем. Қарындас, неге қидың қолаң шашты? Біртіндеп неге жылдың қиғаш қасты? Бетіңе бірінші сорт ұн жақсаң да, баяғы қара жүзің ағармапты. Айнұр, ерніңде кезеріпті қан ішкендей. Шашыңда қып-қызыл боп қызарыпты. Бокске қатыстың ба қарындасым, көзіңнің айналасы көгеріпті. Қызық екен. Мұқағали Мақатаев. Иә. Не дейміз енді? Дәл сол күні Мұқағали ағамыздың көңіл күйі болмаған шығар мүмкін. Неге? Әлде бір боянған сұлу қыздан сөз естіп қалдым екен, соған ашуланып отырып жазған шығар. Жоқ, сөз естіп қалғанда боянуға қарсы болып, қыздардың боянғанына қарсы болып тұр ғой негізі. Көрдің ба, қанша боянсаң да бетіңе бірінші сорт ұн жақсаң да бәрібір ағармайсың деп отқан жоқ па, құрметті көрермендер? Айнұр, дұрыс емес па? Қатты айтыпты не десе де. Иә, қатты айтыпты. Ал Мұқағали ағамыз солай жырласа, мен мынандай қызықты деректер тауып алдым. Әйел адамдарға, қыз балаларға байланысты. Әйелдердің жүрегі ер адамдардың жүрегіне қарағанда 20%-ға кіші екен. Сол екен ғой ер адамдардың көп ғашық болып қала беретіні. Жүрегі үлкенірек та?
ер адамдардың жүрегі, әйел адамның жүрегінен 20%-ға үлкенірек екен. Яғни орын көп қой. Сондықтан ғашық болып қалай. Ер адам өзің жүрегіне екінші бір жарты жүректі сыйғызып қояды ғой. Сол үшін де ер азаматтардың жүрегі кең. Ер азаматтардың жүрегі төртеуге арналған емес пе? Құрметті ағайындар. Мына дерекпен енді сен дәл келісетін шығарсың. Нәзік жандылар ерлерге қарағанда бір күнде 3 есе көп сөз айтады екен. Көп сөйлеу әйелдердің миындағы рахаттану орталығының жұмысына байланысты. Сондықтан әйел адамның көп сөйлеуі қалыпты жағдай, және әйел адам көп сөйлегенде рахаттанады екен. Ол рас, ол рас. Хабарластан көрерменіміз бар екен, қоңырау қабылдайықшы. Әйелдер өсіп өткен кезде, әңгіме айтқан кезде рахаттанады. Рахаттану демекші, өткенде Атырау қаласынан Маржан хабарласып отыр екен. Маржан ханым, қайырлы таң, эфирдесіз. Маржан ханым. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, мен жаңа сіздердің қалың мал туралы сұрақтарыңызға жауап берейін. Сіздерде Атырау қаласында қыз жатқанда жасауымен құда түрі жасайды. Бірақ та біздерде қалың мал бермейді Атырауда. Біздерде батыс Қазақстанда Оралда бермесе, Атырауда бермейді, Маңғыстауда береді тек қана бізде. Міне, жұмбақтың шешімін таптық. Иә, Атырау қаласында жоқ ондай. Тек балдарға бақыт тілейді, жастарға болды. Тамаша, жақсы болды ғой. Даудың шешімін таптық. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет, апай. Аман болыңыз. Аман болыңыз. Жақсы, рахмет. Бағаны айтып отырым бұл, басын оралда апайымыз нүктесін қойды деген ойдамыз, ешкім-ешкім берен жемесін, ешкім енді менде ауадан алып отқан жоқ мұғой ол нелерді. Айнұр, әйелдердің ең көп таралған аяқ кейім өлшемін білесің бақан шекен? 37 шығар енді? Жоқ, 36, 39 екен. 39? Ең көп таралғаны 39-ші өлшем екен аяқ кейімден, әйелдердікі. Және ғалам тордағы, енді интернеттегі ең танымал жануардың қандай екен білесің бе? Жануар? Е, интернеттегі ең... Ит шығар осы, шетелдіктер итті көп асырайды. Жоқ, мысық. Қойш? Интернеттегі ғалам тордағы ең танымал жануар ол мысық екен. Не себепті, бірақ білмеймін оны. Енді жануарды бағатындар білетін шығар оның себебін. Е, құрметті көрермендер, сонымен... Асхат, айтып жатырмыз ғой жаңа, сен әйел адамның көлік айдағанына қарсымын деп жатырсың, ал осы Алматы қаласында көп кездестірем троллейбусты ер адамдар емес, дәл осы әйел адамдар айдайды, нәзік жандылар. Осын айтайын деп отқам. Қанғы бұрында енді трамвай, трамвайды ер адамдар айдамайтын. Қазір көшедегі автобус емес троллейбусты да әйел адамдар айдайды. Неге? Неге? Мен осыны бір рет естідім, ер адамдарға троллейбус айдаған зиян деп естідім. Денсаулығына зиян ба? Иә, жалпы ер адамдарға зиянды айдау троллейбус. Сол үшін оны әйелдер айдайды деп естіді. Бұл қаншалықты рас. Кеше осы жөнінде пікір таласы болған негіз достарымыздың арасында. Біреу айтады жоқ, неге еркектерді айдап жүр, біреу айтады менмен қосылып жатырды енді. Бірен сараң көресің, бірақ көбіне әйел адамдар. Иә, көбіне әйел адамдар. Соған қарағанда троллейбустың онша қиындығы жоқ шығар? Яғни басатын жаңдай кнопкалар барлы оңайырақ шығар автобусқа қарағанда. Топпен, бір немен, линиямен жүресің ғой, ақыры. Оқуға байдайды ғой енді, бірақ десе де енді троллейбус айдаудың өзі қаншама адамды салып алып, бір жерге жеткізудің өзі үлкен жауапкершілік қой енді мысалға. Әтер көшеде көріп жатам, жаңадай тоғы сындар шық кетеді, соны әйел адам тартып жатады, ол да ауыр жұмыс ең мысалға? Жоқ, мысалға ер адамдарға сол мүмкін тоқтар зиян бекен, қалай ойлайсың? Неге онда әйел адамға зиян емес ол? Білмеймін, енді оны бір кезекті бейне материалда білейік толығырақ. Айта ма? Мүмкін айтатын шығар. Айтатын шығар. Құрметті көрермендер, сіздерде ойларыңызды жаза отырыңыздаршы, әзірше бейне материал тамашалайық. Жалпы троллейбусты ер адамдар айдаған зиян деп естігем. Сол төңіректе әңгіме қозғайтын боламыз. Ал кеттік. Бұл Алматы қалалық нөмірі бірінші троллейбус бағытындағы нәзік жанды жүргізушісі Олеся. Ол бұл салаға келуді бала кезінен аңсаған екен. Кішкентайымнан қолыма балық алып, темір тұлпарлардың дөңгелектерін ұрып, жүндегенде ұнататымын дейді. 10 жылдан астам еңбек өтілі бар. Біздің кейіпкеріміз қоғамдық көлікті меңгерудің де өз қыры-сыры бар дейді. Первый опыт. Шыны керек, автомобиль жүргізу бала арманым. Оған жастайымнан қызықтым. Басқа мамандық таңдаймын деген ықылас болған емес.
жұмысым өзіме ұнайды. Электр тоғымен басқарылатын троллейбусты тізгіндеу ер азаматтардың қолынан келеді деген пікірмен келіспеймін. Әйел адам негізі бір сәтте 5 жұмысты бақылауда ұстай алады. 2 айнамен жұмыс істеу, аялдамадан адамды түсіріп мүнгізу үлкен жауапкершілікті талап етеді. Сондықтан өз ісіме шүкір деймін. Әдетте қоғамдық көлік, оның ішінде троллейбус жүргізушілері тік мінезді, сөзге шорқақ келетін. Бірақ Оксана бірден ашық жарқын әңгімеге көшті. Назарын жолға аударып, қолы рөлде болды. Әйел адам үшін ең ауыр жұмыс троллейбус жүргізушісі. Себебі аптаның 6 күнінде таңғы 5-ден кешкі 10-ға дейін бала шағаны көрмейсің. Бірақ еш өкінбейміз. Ұжымдағылар ұйымшыл, жауапкершілігі мол адамдар. Жұмыстың ауыртпалығы сол, жоспарды орындаймын деп те аласырасың. Аялдаманың ана басынан мына басына дейін 1 сағат жүреміз. Күніне 6 рет айналым жасаймыз. Қазір біздегі ер мен әйел жүргізушілерде теңесті. Күнделікті таңертең Алматы жолына жолаушылар тасымалдау үшін газбен жүретін 352 автобус, дизельді отындағы 1373 автобус, электрдің тартуындағы 14 автобус, 160 троллейбус жолға шығады. Ал осы қоғамдық көліктердің ішіндегі троллейбус жүргізушілері негізінен қайсар мінезді нәзік жандылар. Я құрметті көрермендер, хабар арнасында таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Әріптесім Айнұр Бабаева және мен Асхат Асқарұлы. Сонымен бүгінгі күннің тақырыбы қазақтың қыздары ай. Қазақтың қыздары қандай болу керек? Ойларыңызды жазыңыздар. Әлде де хаттарыңызды күтеміз. Сонымен айтқан жоқ па жаңа? Ер адамдарға зиян анамнау деп? Зиянын айтпады ғой деймін. Кезекті хаттарға берейік, себебі уақыт өте шектеулі. Қымбатты көрермен, хатты оқимыз, бірақ сіз арнамыздан алыстамаңыздар, себебі бізде бүгін жұлдызды қонақ келеді. Яғни хабар арнасындағы аты шулы маска жобасының жеңімпазы Ерден Жақсыбеков пен продюсері бірге келеді. Гүлнұр Мамасарипова келеді. Ендеше хатты оқиын. Мен Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Мыңбұлақ ауылынан хабарласып отырмын. Қазақ қызы қашанда атына заты сай көрікті, ақылды, ибалы, инабатты болу керек. Мен өзім ауылды жерден болғандықтан ондағы тыныс тіршілік ерекше ғой дейді. Жалпы қыз келіншектердің ерекше сұлу, пысық, көрікті болуы адамның өзіне байланысты. Осы сәтті пайдаланып, қазағымыздың болашағының, келешегінің бір бөлшегі кішкентай балапанымыз Ермек қызы Тоғжанды бүгінгі туған күнімен құттықтағым келеді дейді. Әлемдегі ең бақытты, ақылды, инабатты қызы болып өсе берсін дегім келеді дейді. Назгүл Бауыржан қызы жазып жатыр екен. Ендеше бізде Ермек қызы Тоғжанды құттықтаймыз, ақылына көркі сай болып, аман есен болып өсе берсін дейміз. Саламатсыздар ма, менің есімім Манат, апайларың Түркістан облысынан, Қазығұрт ауданынан, Қызылқия ауылында тұрамын. Бүгінгі тақырып әрине қазағымның қыздарының бәрі сұлу, орамал тартса, одан да сұлу болады. Біздің кезімізде қысқа шаш сәнде еді, қазір жақсы, ұзын шаштар сәнде, 100% болмаса да 98% шашы ұзын қыздардың өріп алса ғой, шіркін әдемі жарасады. Адайдың келіндері бір жағына иіліп сәлем салады дейді. Бірнеше сұрақтың жауабын бір хатпен беріпті Манат апайымыз. Манат апайға үлкен рахмет айтамыз. Қайырлы таң, таңғы хабар бағдарламасы, күндеріңізге сәттілік тілейміз. Бүгінгі тақырып өте орынды. Қазақ қыздары инабатты, көркем, адамды сыйлай білетін, қызға тән қасиеттері болса, ибалы, ақылды, кіші пейіл, қазағымның нағыз патриоты болса деймін дейді. Талдықорған қаласынан тұрақты көрерменіміз Роза Хаид қызы жазып жатыр екен. Тамаша. Қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтсін. Айнұр ханым бақытты болыңыз. Асхат мырза дұрыс айтады. Орамал өте қасиетті нәрсе, орамал тағып жүрген жақсы, орамал тағып әдемі ұзын көйлекпен жүргенге не жетсін. Сондай заң шықса күшті болар еді дейді. Атырау облысынан, Құлсары қаласынан Руслан жазып жатыр, таңғы хабар ұжымына сәттілік тілеп жатыр. Русланға қосылам, 100% қосылам. Бір
көрерменнің көзайымына айналған және қаншама жүректердің төрінен орын алған таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады, құрметті көрермендер. Сонымен қазақтың қызы қандай болу керек, сол туралы хаттарыңызды оқи кетейік. Инстаграмға келген хаттар. 40 үйден тыйым деген шектеу қойып тастау емес, жаман әдеттерден өсек өтірік тағдабысқа зиянды әдеттерден аулақ болу деген мағынада айтылған деп жазған екен Нұрлыбаев жазыпты. Осыға тұрақты көрерменіміз. Маған Ерманова Рымкүл Сағынғалиқызы біздің тұрақты көрерменіміз хат жолдапты. Қазақ қыздарына ешкім жетпейді. Ерекше ғой. Бірақ өзін өзі күтпеуі бар дейді. Басқа адамның бақыты үшін жанын береді ғой дейді. Ол рас. Ләззат жазған екен, сәлеметсіздер ме, ұшқыш қыз туралы көре алмай қалдым дейді, қалай көрсем болады дейді. Таңғы хабар бағдарламасы осы бағдарламаны түскі уақытта, болмаса кешкілгі уақытта YouTube-қа шығады, сол жақтан көрсеңіз болады. Ары қарай кеттік, қазақ қызы 40 үйден тыйым салу жабыл хатты оқыдым. Айнұр ханым, сіз сырт көзге қалай көрінесіз? Менімше суық көрінеді дейді. Дұрыс айтасыз, Айнұр, өте сырт көзге суық, сырт көзге емес, барлық көзге суық көрінеді өте. Суық көтірі. Әлі жылымай қойды дейсің. Иә, бір жылымай қойды ғой, қанша уақыттан бері, екі ай өтті ғой мысалға. Иә, бізді қойшы. Қымбатты көрермен, біздің студиямызға көптен күткен жұлдызды қонағымыз келіп жетіпті. Ендеше Алмас қонақтарымызды қарсы алайық. Ал жігіттер, қонақтарды керемет көңілгімен қарсы алайық. Кеттік. Таңғы хабарда маска шоудың жеңімпазы. Ортаға. Отыра беріңізші. Со жер ыңғайлы ма? Жақсы, өші өте ыңғайлы болды. Болды. Сіз қай жерге отырсаңыз, со жер ыңғайлы болсын. Сүйтіңдер. Сіз қай жерге отырсаңыз, жарасады. Бүгін ең бастап, әр келген қонақ осы жерге отыратын болады. Сәл былай бұрып қоя салды. Қымбатты көрермен, бүгін бізде студияда қонақта аты шулы маска шоуының жеңімпазы, менің туған группаласым Ерден Жақсыбеков. Ондай нәрселер айтуға болмайды. Неге? Актер, әнші, өте сегіз қырлы бір сырлы жан Ерден Жақсыбеков және енді продюсер, Бірен Сараң продюсер, иә? Менің туған әпшем, Гүлнұр Мамасарипова, ал керек болса, не істейсің? Әні, проекттен өзі рөл алып отырсың ғой. Дұрыс, осы біздің шаруамыз негізі әншілерге, актерлерге қызмет қылу болып қалды ғой қазір. Продюсерлердің шаруасы. Қалайсыздар, көңілге қалай, барлығы жақсы ма? Қанша интригаға толы, керемет бір... Күшті шығар, енді арқадан жүк түскендей болып отырған шығарсыздар. Жүгімізді әлі түсіре алмай жатырмыз. Кеше ғана бітті ғой, бірақ енді әу бастағы мақсат шоу жасағаннан кейін халықтың назарын аудару болды. Халықтың назары ауды деп ойлаймын. Сондықтан да маска шоу бірінші маусымда өз миссиясына жетті деген ойдамын. Енді көрермендердің барлығы осы сұрақты қойғысы келіп отыр деген ойдамын. Екінші маусым міндетті түрде бола ма? Енді оны уақыт көрсетеді. Алдын ала не дейді? Арық сөйлеп семіз шық дейді ғой. Сондықтан дәл қазір мен екінші маусым жасайын деп жатырмын деп айта алмаймын. Өйткені ешқандай келісім шарт жоқ. Ешқандай ол туралы әлі әңгіме қозғалған жоқ. Егер телеарна тарапынан сондай ұсыныс түсетін болса, жасауымыз мүмкін. Ал, Ерден, негізі бірінші орын алам деп ойладың ба? Негізі әлде бірден мен танып қояды, бірден ұшып кетем деп ойладың ба? Қазірдің сәттің өзіне мен өзім сеніп отқан жоқпын. Өткен бір жыл бұрын, бір жыл, екі жыл бұрын осы әлемдегі осы жоба басталғаны өзім көріп, жалпы идеясына қызығып, бір ғашық болып, әлеуметтік желіден іздеп қарап, күндіз-түні карантин басталған кезде сөйтіп қарап отыратын, сүйіп армандап жүрген сондай жоба. Гүл әпшеміз хабарласып осындай-осындай болып жатыр деген кезде өзім сенген жоқпын. Есіңізде ме, дауысыма деп тұрып қалған кезім ол кезде. Қанша уақыт бойы Гүл әпшеңмен мысалы әлеуметтік желіде жан-жақтан қарап жүрсек те, Инстаграмнан күнделікті көрсетпейтінбіз де мысалға. Қанша жылдан кейін хабарласқан кезде өзім күтпей қалдым, не үшін хабарласып жатыр деп. Сосындай жобаға келіп, мысалы, мен тіпті финалға жетсем жақсы болар еді деген бір қалауым болды. Оның үстіне финалға жетіп ары қарай жеңіске жеткен өзім үшін күткен жоқпын. Гүлнұр ханым,
өнерпаздардың барлығына өзіңіз жеке хабарластыңыз ба? Ұсыныс айтқан кезде. Өзім жеке хабарластым. Жалпы маска шоуында енді қаншама бұқара халық көріп отыр ғой. Осы маска шоуын бастап жатқан кезде қатысушылар кімдер болу керек деп сұрақ туындады ғой. Әдетте біз қалай, рейтинг үшін, хайп үшін өте танымал тұлғаларды тартуға тырысамыз. Енді оны мен ойлап тапқан жоқпын ғой. Осы жолы мен өзім үшін де, телеарна үшін де сондай бір өзімнің талабымды қойдым. Бұлар масканың ішінде тұрады. Сондықтан да өте сауатты музыканттарды алайық. Вайнерларды және де тележүргізушілер енді формат бойынша алу керек болды ғой. Оларды былай қойған кезде кәдімгі музыкалық профессионалдарды жинайтын кезде мен сондай талап қойдым. Телеарна мен солай келістік. Енді халықтың барлығы өзі көріп отыр ғой. Жаңа аты шулы деп жатсыңдар ғой. Мен жалпы сол сөзді өте жек көремін. Иә, аты шулы деген жақсы емес негізі. Бірақ мына заманда солдай болған күшті болып тұр ғой негізі. Сондықтан барынша талантты өздерінің әлемінде жүрген, сауатты музыка жасап жүрген да, сондай музыканттар тартуға тырыстық. Солардың бірі Ерден болды. Мен Ерденге де өзім звондадым, Айриға да өзім хабарластым, Әміреге де өзім хабарластым. Кімдер сол жобаға қатысқан, Әлішерге де өзім хабарластым. Барлығына өзім хабарластым. Гүлназ Жолановаға да өзім хабарластым деген сияқты ғой. Жалпы 14 маска болды, 14-іне де. Көптеген басқа да өнерпаздарға хабарластық, кастинг болды кішігірім өз арамызда. Ән жазып көрсін, егер мен дауысын танымасам, онда аламыз деген сияқты өзімнің де бір ноу-хауларым болды сол жерде. Сондай-сондай әртүрлі критерийларға байланысты болды. Менің ойымша көпшілік, мысалға біз аудиторияны тәрбиелеу керек біз деп айта береміз, күнде-күнде айтамыз да, бірақ онымен айналыспаймыз да. Ал маскада мен халықты дәл осы тұрғыдан халыққа бірене бергім келді. Аранжировкасы болсын, подачасы болсын, бұлар кавер жасайды, мысалы, әлемді хиттарды орындайды. Әншейінде концертке шығып айтып көрсете алмайтын өнерлерін ашып беруге, басқа қырынан ашып беруге атсалыстық. Қатысушылардың барлығына рахметімді айтамын. Өйткені жүрдім барын қараған ешқайсысы жоқ. Сіздерге телевизордан көріп барлығыңыз енді олап-шолап жатсыздар ғой. Оның ішінде болған атмосфераны мен сіздерге қазір жеткізе алмаймын. Өте бөлек атмосфера болды, олар үшін үлкен эксперимент болды. Ерден де мысалы қаншама жобаларға қатысып жүрсе де, дәл осы жоба өте қиын болды, өйткені даусыңды танытпау, стиліңді өзгерту, костюмнің өзі салмақ қой, оны көтеріп тұру. Мысалға сахнада осы Ерден, Әміре, Айри болып жасай алмаған нәрселерін бұлар масканың ішінде тұрып жасатты, қандай да бір комплекс алып тастады. Билемейтіндер биледі, сондай бір басқа қырларынан көрінуге мүмкіндік берілді деп ойлаймын. Өзімізге оңай түскен бір қырларымыз емес, мысалы тіпті бұл жоба пародия шоу емес. Бұл жерде дауысыңды өзгерткенмен сен пародия салмауың керек, қылықтарымен де қатты келістірмеуің керек. Соның бәрі адамды шектеп тастайды. Расымен өте қиын болды. Негізі жаңа бағана бір айтып жатырсыз, осы жоба барысы деген кезде бірден Ерден, Айри және Әміре. Сіз үшін осы жобадағы ең үштік фаворит үшеу осы? Мен үшін ең басында, шоу болғаннан кейін белгілі ғой, бұл ән айтуына байланысты, дауысын жасыруға, репертуарына байланысты, көп деген критерийларға байланысты болатыны, кімнің іріктеліп шығатыны да. Примерно сондай бір музыканттар боладау деген сондай бір өзінің ойын болады. Мысалға Нұрболхан әу баста бұлай болып қалды. Осы шоуда өзін өзі ұсынған адамның біреуі Нұрболхан болды. Ол мен оны тіптен Нұрболханды ән айтады деп ойламаппын. Мен инстаграмға салып, осындай маска шоу жасайын деп жатырмыз деп сондай пост салған кезде ол келіп мен айтты, мен қатысайыншы деп. Сосын мен айттым, қой Нұрболхан, жол болсын саған деп. Сөйтіп едім, жоқ, сіз мені білмейсіз, мен бір ән жазайын көріңіздерші деп. Мен осы Россияда болған кезде ол кәдімгі Киркоровтың, Тодоренконың дайректеріне жазады екен. Әй, мынау ғой, қарасаңдаршы деп, сөйтіп қатты фанатит етіпті да. Сөйтіп сол мен үшін арман болды, маған да бір мүмкіндік беріңізші деп. Сосын мен ойладым, формат бойынша келіп тұр, бізге тек қана әншілер керек емес қой. Жарайды, бір ән жазып көрші деп. Соны әнді жазып жіберген кезде мен өзім
таң қалдым да. Мынау шын мен сен байтып тұрған деп. Сөйтіп едім, мен бірақ менде подозрение кетті кәдімгі, біреудің даусын жазып әкеп тұр ма екен. Бәрімізде сондай болды ғой. Бәрімізде сондай болды. Түріне қарап айтпайсың, не? Иә, сосын мен нені жаңағы музыкалық продюсерге айттым. Көрімдер студияға шақырды. Дәл осы әнді қайтып жазсын деп. Иә, жан кәдімгідей өзі жазсын деп метелді. Ең бірінші соны пробный жіберген ғой. Содан кейін сол студияға шақырды. Ортасында мен де бардым. Сөйтсем кәдімгідей айтып тұр өзі. Сосын Нұргүл айтты, біздің музыкальный продюсер. Мен өзім шоктамын, мына бала настолько абсолютно слух, жап жақсы интонировать етіп тұр. Сондай бір, иә, қатыссын деп, сөйтіп қатысқан. И оны финалға шығып кетеді деп шықпасақ, түсімізге кірмейді, шын айтамыз. Сонан кейін көпшілік айтып жатыр ғой жаңаға. Тапқан маска, таппаған маска деген сияқты. Мен бір нәрсе айтқым келіп отыр, иә. Бұл шоу формат. Бұл ешқандай да бір вокалдық конкурс емес та. Бұл біз әншейінде салыстырғышпыз ғой. Осы Ресейден көргендерің жасап жатсыңдар, түк ойлап таба алмайсыңдар деп төпеш дегенде да. Ал дәл осы шоудың форматын түсіну үшін Ресейдің НТВ-нің бір маскасын көріп шығудың өзі жеткілікті. Масканың ішінде тұрған кім екенін табу ол жерде тапқан адамды шығару шарт емес. Ол жерде қазылар алқасы өздері шешім, әркімнің өзінің мнениесі бар. Бұл жерде бізде бір ғана үлкен жирный минус деп айтады ғой, біз көрермен тарта алмағанымыз. Пандемия кезінде түсірілді. Негізі шоудың форматы бойынша қазылар алқасы, бірінші көрермен жаңа қауіпті аймақ дейміз ғой, екі масканы қауіпті аймаққа көрермен жібереді. Сосын сол қауіпті аймаққа түскен екі адамның біреуін қалдыру немесе шығарып жіберу қазылар алқасының құзырында. Ал біз тиісті орындардың барлығына хат жазып рұқсат сұраған кезде біз полный отказ алдық та, ешқандай көрермен болмауы тиіс. Өйткені бізде жаңағы пик болып жатты ғой сол кезде. Сосын площадкадағы адам саны квадратураға шаққан кезде біз сол неден асып көрерменмен бірге асып кететін болдық. Ол жерде екі ақ сұрақ болды. Немесе біз бұл бағдарламаны түсірмейміз, немесе біз оны көрерменсіз түсіреміз. Ал бұл формат франшиза болғандықтан оған қандай да бір өз тарапымыздан өзгеріс енгізу үшін біз қаншама келіссөздер жүргіздік. Оған рұқсат алу үшін. Ақырында бізге рұқсат берді. Бұл Кореяның NBC компаниясының проектісі, да? Ол кісілер дәл солай, иә, учитывая пандемию деп бізге солай рұқсат берді. Сондықтан да бұл жерде жүктің барлығы қазылар алқасына түсті. Сондықтан да олар да енді қой бағып жүрген адамдар емес қой, қарап тұрған кезде. Оның шоудың вообще форматы бойынша екі музыкант, бір интернет-звезда, бір тележүргізуші, бір юморист деген сияқты өзінің сондай бір талаптары бар да, сол талаптар бойынша қазылар алқасы жиналды. Біз қаншама адамдарға мүйізі қарағайдай музыканттардың барлығына ұсыныс жасадық. Сіз отырыңызшы осы деп. Енді анау отырғызбандар ма, мынан отырғызбандар ма, іштер біліп тұр ғой енді, қазір қалғы мақтап жатқандардың барлығы да, келген жоқ. Келген адамдар, осыған жаңағы келіскен адамдар жүріге отырды. Әйтпесе жаңағы бәленшені неге шақырмын, мен де ақымақ емеспін ғой, бәленшелерді мен де танимын негізі. Енді ол кісілер келмесе, сондай-сондай бір нюанстар көп болды да, бірақ менің ойымша, жаңаға бірінші тауық пайда болды ма, немесе жұмыртқа пайда болды ма деген ғасырлардан бері шешімін таппаған не бар ғой, мәселе бар ғой. Дәл сол сияқты, иә. Маска жаңағы олар айтады, бәленше болмаса рейтингім болмаушы еді, масканы ешкім көрмеуші еді дейді. Мен айтамын, мен деген тірі адаммын ғой, ал маска болмаса сендер оны қайдан көретініңдер? Сол сияқты. Ең бастысы қоғамда қызығушылық тудыру шығар. Қаншама проектілер түсіріледі, қаншама үлкен керемет декорациямен, бәленбай миллион қаражатпен түсірілетін концерттерді елеусіз өтіп жатқан қаншама жоба бар да. Оның қасында барлық жағынан кішкентай балаға дейін, мен өзім тоже инстаграм жүргіземін, құдайға шүкір, былай социумда жүрген адаммын ғой, менде көзім бар, құлағым бар деген сияқты. Сондықтан көпшілігі жазып жатады. Кішкентай бала болсын, үлкен кісілер болсын, қызығушылық болды. Ең жаманы сенің проектінің, кез келген жобаның, сериал болсын, жоба болсын,
елеусіз қалуы ғой, ол ең бір бақытсыздық шығар продюсер үшін. Сондықтан ештеңеге қарамастан бақытты болып отырмын осы кезде. Психологтар айтпақшы. Сіз үшін қуаныштымыз. Ал енді мысалға әміре деп жатсыз ғой, кейбір оқырмандарымыз енді ашып айта берейік, біреу айтып жатыр, мен үшін жеңімпаз әміре, мен үшін жеңімпаз бүркіт деп жатыр. Ерден саған қалай, ол көңіліңе тие ма енді? Жоқ, негізімен қай бір жылдары кішкене бала кезде, енді осы өнерге келіп жатқан кезде сондай бір өзіне сөз естігенде қатты бір түрлі болып, сонымен түнімен бір күн, екі күн, тіпті бір апта жүретінбіз де. Өйткені творческий адамбыз ғой, мысалы жүрекке аламыз бірден, эмоцияға беріп. Қазір енді уақыт өткен сайын шын керісінше осындай дүниелердің бәрі қазір енді пиардың дамып жатқан кезі ғой, ол керісінше жаңағыдай өзіміздің бар мақсатымыз сол медийность дейді ғой, соның бәріне бір жақсы бір әсерін тигізіп жатыр. Мен ренжімеймін, ол айтқанға әрқайсысына аузына қақпақ бола алмайсың, әркімнің өзінің таңдауы, өзінің жеңімпазы бар. Қаншама адам бар, соншама пікір бар ғой. Енді әміре, иә құрсын, жүлдеге келсек, жүлде 3 миллион естуімше, жоқ, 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 ондай жоқ. Бұл шоудың форматында ақшалай сыйлық беру деген жоқ. Қой айналайын, көкем, ақша жоқ. Кеше чатта шулап жатыр еді ғой, бәрі машина іздейміз ертеңге деп. Соны тағыла, мен де әзілдеген болар. Айтылған бет сондай негізі? Жоқ, айтылған жоқ, ондай ешқашан айтылған жоқ. Айтылса жасаймын, мен машина беретін кезде бердік негізі. Шетелге баратындар жібердік. Мен жекпе-жектегі барлық өзімнің міндеттерімді орындадым. Бұл формат бойынша бұл жерде ешқандай ақшалай сыйлық берілмейді. Бұл шоу. Кәдімгі шоу ғой, бұған қатты күйзеліске ұшырап кетудің негізі бұл жерде жаңағы өзінің несін статуэткасын жасату керек деген шарт болды. Сол статуэтканың бағасы, айта кетейін, арзан емес, латуннен жасалған, оны жаңа айтып, миым ашып жүріп, ешқандай, иә, сен алып келдің бе? 800 мың теңге тұрады. Сондайға өзіміз арнайы бір ғана дана ғып жасатып, сол жүлде. Сол жүлде үшін қырылдық. Өте ауыр. Өте ауыр, иә. Жаңағыдай құттықтап жап сахнаға шыққан кезде Мейіржан айтатты, өте қымбат темір дейді. Мен өткізіп жіберсең болады деп әзілдеп отырмын. Нағыз сталь дей ма бірдеңе деп. Латуннен жасалған. Иә, біз негізі пластмастан немесе басқадан да жасатуға болатын еді. Маған жаңағы несін жасап көрсетті ғой. Образецтерін көрсеткен кезде көңілім толмады. Иә, мінекей жүлденің өзін көріп жатырмыз. Гүлнұр ханым, ерден өкінішке орай бізде уақыт шектеулі деп жатыр. Енді жүлде құтты болсын дейміз, ерден өзіне қоятын әлі сұрақ та көп еді.